Ең көп қарызыңыз қанша болды сізде? 5 миллион. Точно 200 миллионнан жоғары? Жоқ. Мен мына теңгемен білмеймін. Доллар. Ой, 33 мың доллар қарыз? Жоқ. Неше жасыңыз? 23. Қарызды айтпайсыз? Сол қарыздар? Бәріңіз біліп алдыңыз ба? Үндемедіңіз ба? Жоқ, қарыз жаман ба, жақсы ма? Қарызды қайтара алсаң жақсы, қайтара алмасаң жаман. Мына мамин телефонды алу стресс қой ана сұқ. Сізде болса обида жоқ қой. Сізде емес қой соңсыз ба? Мен танитын кісілердің бәрінде қарыз бар дейді. Біз де қарызбен көтерілдік. Өз Құдай сізді жаратып қойған ғой деп ойлаймын да. Ең шумды, ең аз қарыз. Қарызда проблема жоқ. Қарызда мүлдем проблема жоқ. Проблема қарызды қайтармауда. Қайырлы кеш, мырзалар, қалайсыздар? Көңіл күйлеріңіз? Кайф. Әсерлеріңіз? Бірінші эфирден кейін қалай? Әсерлеріңіз қалай? Жоқ, мен енді үйреніп қалған ғой, мыналарға болып отыр. Жұлдыз болып, көшеде таксистер танып, бұлар машинасы кіріп болып жатын, жүр жүрген соң қыздар ғой. Вниманиенің дәмін сезіп па? Өте жақсы. Қалай екен жұлдыз болған? Қалай екен YouTube-та жұлдыз болған? Мен Instagram-да жұлдыз болған. Бақандыр ма, анау мен белгілесе, мен сторис қала беремін ғой. Басқа белгілесе салмаймын да. Ана онша емес болса да сала беремін соны. Түрте түгел белгілесе болды сізге. Иә, сала бересіз. Неге? Сізге әсер етті ме? Білмеймін, бірінші рет болмасын. Ә, пайдалы. Жоқ, маған не ұнағаны, астында комментарийлер адекватный ше. Бір екі ғана болды. Бір түрлілер атак пысылым. Негізі қазақтың бөлі кәдімгі адамдар жазып кетті. Ата-анам осында қанша төлеймін деген. Мыңға жуық комментарий оңай емес. Ұнат деген сөз. Ұнат деп есептейік. Өзек тақырып таңдаған сияқтысыздар ғой. Енді тағы да кезекті өзек тақырыптардың бірі. Мысалы, мен енді көбінесе ойланамын ғой, өзіме қатысты не әсер етеді, мені не мазалайды және ол басқаларға да әсер етеді ғой деген ойдамыз. Мысалы, мен көбінесе бір жақсы жұмыс істеп келе жатамын. Сөйтемін де біреу енді қарызын бірдеңесін сұрап қалады ғой. Мысалы, айталық банктен болсын, үлгереме дейсің, таппай жатқан кезде. Сол моменттерде кәдімгідей өзімді ана ұмытып қаламын не істеп жатқанымды. Жалпы сіздерде сондай сезім бола ма, мына қарызға қатысты? Мысалы, біреу звондап қалса, бүкіл жұмысың бәрін ұмытамын ана жерде. А сіз кезінде қарызыңыз сұраса, иә? Иә, жоқ. Мен біреуден қарыз алып, мысалы, кезінде болды ғой енді, мысалы, ол кездерде кәдімгідей енді өткен көп қарыз алып қоясың, тауып отқан табысыңнан көп, сөйтесің де кейін бере алмай жүресің. Сол моменттерде енді жұмыс жасап жүрген кезде, бизнес жасап отырсың, бір жоба жасап отырған кезде, сол звондап қалса, кәдімгідей дірілдейтін. Анашы, мен сөйлесейші. Кәдімгі ұялам, ана телефонды көтергім келмейді ананыңшы. Мен шай трубкамды жүріп тұрамын. Егер мен қазір анау сұрап қалсам, шайын ойымды ұсып тұрамын ғой, қарыз. Енді ол өте андай бір сезім. Сол кезде қашасың ба? Қаштыңыз ба сол кезде? Кәдімгідей қаштым. Неге? Ана болды ма, кеш? Лично дно дейді ғой. Сондай болған ол жоқ болған екен ғой, Құлан мырза. Онда қараңыз, мәке, получается біз Movie Man деген жігіттің тақырыбын алып тұрмыз ғой, иә? Иә. Movie Man келесі тақырып көп қарыздың бола тұра қалай ақша табуға болады дегенді қойған екен. Мен 100 долларымды официально осы кісі алып тұр ма? Құрметті Movie Man, құтты болсын. Қуаныш Шомбайдан күнде әркім 100 доллар алып жатқан жоқ. Сондықтан сіздің жеңісіңізді құттықтаймын және мына Жәнібек деген кісі бар, біздің видеограф, осы бүкіл видеограф бөлімінің басшысы. Сол кісіге жазыңыз, сол кісі сізге 100 долларыңызды табыстайды, Қуаныш мырзадан алып. Құтты болсын. Керемет, құтты болсын. Иә. Ал қалған жеңімпаздарды жаңағы Құлан мырза, өзіңіздің кім сіздің жеңімпазыңыз бір айтып берсеңіз? 700-800-дей мыңға жуық комментарий болды, бірақ арасындағы ең ұнағаны Шермұрат Дауылов деген кісінің комментариі ұнады, мына жерде мен тұр. Осы кісі мені Инстаграмнан көрсе, маған Инстаграмға жазса, бір сағаттық консультациямды мен жасап беретін болам. 300 мың теңге кетті ме, иә? Солай болып тұр, Құлан мырза. Құлан мырзаға Инстаграмға жазыңыз. Ал біз Ескендір мырза екеумізді таңдадық, менің жаңағы қолтаңбаммен, иә, Бизнес симфония кітабы Айнура Бадагулова деген ханымға кетеді. Сол кісінің несі ұнады, комменті ұнады. Сол кісі кітапты, иә, ол кісі де Жәнібек мырзаға жазыңыз. Жәнібек мырза сізге өз кітабыңызды береді. Одан бөлек мырзалар, жақсы жаңалық. Ескендір мырза өзінің сыйлығын беретін болып шешті. Ойбай, Ескендір мырза ол заманда, бұл заман Ескендір мырза сыйлық алмаса бемеш өтті. Не болды, қалай болды? Атыңыз қалай кетті? Өмірдің ащы шындығы Ескендір мырза. Так, нелер екен? Бірнеше кісілер комменттер ұнады маған, ойларымен, өзінің пікірлерімен бөліскен. Соның ішінде Ақнұр Төребекова, Бейбарыс Еркінұлы, мына жерде шығарып отырсыздар ғой. Так, спорт 24 кезет деген бар, өте күшті жазған, бірақ аккаунт сондай. Так, Аян Сарымбетов, Дінмұхамбет Хасенов, Адай Лесхан,
соңғысы Әсет Егнайұлы. Бұларға біз не береміз деп шештік. Шешім қабылдау теориясы бойынша бізде курс түсірілген. Қанша тұрады? Сол курсты ашып береміз деп. Бұл курстың бағасын білмедім мен. Бағасы 40 мың шамасында ғой. Мәссаған. Сол кісілерге жаңа айтылған төмендегі шыққан комментарийлерге Ескендір Мырзадан осындай керемет сыйлық. Керемет? Мен әдемі болды ғой. Мен біздің тең барлығымыздың енді осынша керемет сыйлық отыр. Оқырмандарымыз өкінбейді деп ойлаймын. Қуаныш шығар. Алда уақытта тағы көре беріңіздер. Мәселенем жақсы болса, эфир жақсы болса, Қуаныш мырза тағы бір сыйлық атады сізге. Ал жақсы болса, бағдарламамызды арғы жалғастырайық. Бүгінгі тақырыбымыз мырзалар қарыз. Қарыз бойынша бірнеше адам жазған екен. Солардың бірі бағанағы ең бірінші болып жазған мувимен оның сұрағын алдық. Қарыз мәселесі бәріміз мазалады ғой, бәріміз енді кезінде мынау ақша жетпей жатқан кезде қарыз алдық, иә? Еш бәріміз үндемей қалдық, қандай бір ауыр тақырып сияқты. Ауыр, енді түсініп тұрмын енді анау қарызды қазір. Мысалы, сіз осы уақытқа дейін, Қуан мырза, қанша ең көп қарызыңыз қанша болды сізде? 5 миллион. 5 миллион теңге болды ма? Иә, 5 миллион. Еще ол қарыз білесіз бе, қалай алдым мен? Мен өмірімде бәрі бюджет болып кетті. Содан кейін мен алдым да ол ақшаны. Ол состояниемді көтеру үшін алдымды. Жоқ болып кеттіңіз ғой. Жоқ. Ол кезде ол басқа етін, бірақ көп қарызым 5 миллион болды. Сол состояниемді көтеру үшін алдым. Содан кейін барып, кейін қайтып. Мен жер сұрайыншы, состояниемді көтеру деген қалай болсын? Жоқ, былай ғой, көп адамдар қарыз кезінде мынандай не болады да. Қарыз кезінде наоборот экономдап, анау күй түсіп кетеді ғой барлығында. А мен иә, халі түсіп кетеді өзінің. А мен наоборот жасаймын да. Менде өмірімде бәрі бұрыш болған кезде мен сол өзімді алдаймын, менде бәрі нормально, менде жақсы екен деген сияқты. И мен қарызға ақша аламын, ол ақшаға киінуім мүмкін, рекламаға көп жұмсауым мүмкін. Сен сол қарыз арқылы жаңағы 3 ай, 4 ай жалғасатын бір бычып тастайын, жаңағы қарыз арқылы сен бір ай 40 күн ішінде шығып кету несі бар, возможностьі бар. А сіз қанша уақыт қарыз болдыңыз ең ұзақ? Ең ұзақ? Бағанағы айтқан шай шығар, шай қарыз болдым. Бір шай енді бұл мен үшін бір қатты бір қиын нелер болды, өйткені мен бір адамға қарыз емеспін ғой. Мысалы ойлаңызшы, ол кезде енді қарыз адамнан 300-400 мыңға сайт жасаймын деп ақша алып алғанмын, бірақ қарызым барлығына. Олар бір алтау ма жетеу, барлығы жан жақтан хабарласқан кезде ішімнен қиын екен. Бір адамға қарыз болсаң енді түсіндіруге де болады, бірақ енді ол уақытта Қуаныш мырза мен қаштым сөйлесіп. Мен трубканы алу деген ойда болдым. Қайда қаштыңыз? Біліп жүрек келесі қарыз болсаңыз. Жоқ, просто трубканы өшіріп тастап басқа нөмерге кетіп қалдым, даже сондай болды. Ол кезде еще 20 адам ғой Қуаныш мырза. Өте қиын болды. Ол қазір ол мәселені тағы терең талқылаймыз. Қуаныш мырза, сіз ең үлкен қарызыңыз қанша болды? Ойланып отырмын, точно 200 миллионнан жоғары. Жоқ. Үндемей қойдық. Қателеспесем 200. Осымен бағдарламаны тоқтатсақ болады. 270 па, сондай болады, 270 миллион ғой. Пикта. Оны талқылаймыз. Сіз? Мен мынаны теңгемен білмеймін. Доллар. Бұл кісі халықаралық дәрежеде жұмыс істеп кеткен. Жоқ, ол кезде теңге әлі мынандай қазіргідей не етін, дедоларизация жүрмеген еді. Бәрі доллармен айтатын ол кезде ше. Білмеймін, менде есімде доллармен қалғанда 33 мың болған. 33 мың доллар қарыз? Неше жасыңыз? 23. 23 жасыңыз иә? Жоқ, 24. Точно ма? 24. 24. Ең маңызды сұрақ. Сол қарыздар. Сынақ айтпайсыз? Сол қарыздар. Бәріміз біліп алдыңыз да ма? Үндемедіңіз ба? Айтпайсың ба? Кейін айтамын. Мына сұрақ енді. Сол қарыздар сізді күшейтті ме, әлде наоборот төмен түсірді ме? Өйткені бізде қарыз деген кезде адамдардың көбі шашы тік тұрады, мына айтқан кезде. Ойбай, әсіресе ата-ана, жаңағы ойбай естіген адамдар үшін мысалы 270 миллион әлі тілім келмей жатыр, жаңа сумаған есімен мысалы да. Одан оңай емес қой мысалы. Сізді сол күшейтті ме, күшейткен жоқ па сол қарыз? Күшейтті, өйткені сол қарызды жабу үшін уже басқа жолдар іздейсің, оқисың. Басқаша ойлану керек болады. Басқаша ойлану керек болады. Бірақ қандай ойыңа не жетіп нәрсе керек, шыны керек болмайтын даже идеялар келіп кетуі мүмкін да. Мен шыны керек сол қарыз кезде даже бір теріс ойлар да ойыма келгенше. Өйткені ол анау қарыз болғандағы состояние өте жаман состояние болды. Мен ол кезде енді қазір енді жанымда осында ағалар бар, енді сұрауға болады ғой. Ол кезде жалғызмын да енді. Ана бір зат қосмайшы ба? Интернеттен қарап отырмын да, мынандай бір зат бар екен. Еркектің ақшамен қарым қатынасы дейді да. Бала күнінде мен ақша тауып алсам деп ойлайды дейді да, миллион тауып алсам деген сияқты. Кейін өсе келе ескірген кезде ақшаны жаңағы заработать дейді ғой, то есть қалай еңбекпен тапсам болады деп ойлайды дейді да. Одан кейін жаңағыдай қарыздар, фейлдер көрген кезде қалай ұрлап алсам болады деп ойлайды дейді. Сол сияқты жаман ойлар келеді ішіме, басына жаман ойлар келеді. Қиын ғой негізі. Астапыралла деп айтады.
Астағфалла. Мейірек мұрза, қанды адамдармен біз басымызды бір қылып отырсыз, мәке. Жалпы бұл бағдарлама арасында мен үшеуіңізді жаңа қырларыңызды танитын сияқтымын негізі. Мәке тек қазір істейміз, біраз адам жаңа қырды танитын. Мен ойлап отырмын да қазір, мен мамам көріп, ой, 5 миллион теңге қарыз болған ба деп мен ұрсуым мүмкін. Мен мамам көресінші. Біздің мәкем бірақ бірде жанашыр өкіл. Біздің мәкем бірақ қып-қызыл шымкентский бәрін біліп алады да өзі айтпайды ештеңке бар ғой. Өйткені жоқ, енді қарашы, мен де қатты қиналып жүрген кезімде мынандай болды да, менде анау қарыз бұл анда біртіндеп жиналған жоқ, резко бір проект жүрмей қалды да, соның қарызы негізі қарыз емес етінші, негізі қарыз емес болып жүрсем, бүйтіп бәтіктеніп бетімді быжырайтып тұрып алсам, маған енді ешкім басын кесе алмайды дейді негізі. Бірақ ана жоба жүрмей қалғаннан кейін өзім білейін, осы маған сенген адамдарға жарайды, мен осы қарыз менде болсын деген ниетпен алынды да, жауапкершілік алғаннан кейін ана кісілер мен бұл әрекетімді бір жігіттік бір ретінде қабылдады да, қатты қинамады. Сондықтан да мен ол жерде менің 270 миллион теңгедегі болған жүгім сіздің 5 миллионыңыздан ауыр болуы мүмкін да. Сондықтан мен оны қатты айта алмаймын, бірақ бұл қарызда ішінде болған кезде қатты қиын. Бірақ мен былай ойладым әрдайым, екі момент болған. Бірінші момент, ағамыз бар, мықты ағамыз, сол кезде айтқан, біз қиналып жүрген кезде қуаныш дейді да, қарыз көп болған сайын демек адамның масштабы сондай дейді да, өйткені 270 миллион теңгеге жоба ақша қарыз болу үшін сен сондай масштабта болуың керексің ғой, сен как бы значит ты растешь деп айтқаннан кейін маған бір жүрегіме сол су сепкендей болды. Екіншісі, қарыз болған кезде мен енді анау құдай анау мынандай да, мысалы үшін 150 теңге миллион қарыз болсын, тағы да 30 миллион қарыз алған кезде мен жарайды, мен ала саламын деп айтатын да, и қасымдағы адамдар таңқалатын, дархан мырза болатын, таңқалатын. Сонда айтамын мен, деймін да, ой құдай, мен мойын жауапкершілігімді былай бұл әңгімені қайтармай қойсам, и так басында ешкім кесе алайын деп тұрған жоқ, бірақ қайтарсам әуелі алла, екінші абыройымды өседі ғой деген сияқты. Сондықтан мен 200 миллион почти бәрінен құтылдық, есесіне абырой да көтерілді. Бірақ айтайын деген нәрсем, көп адамдар қарыздан жаңағы қашады, немесе болмаса қарыздан жаңағы басын алып қашады. Білмеймін, мен әйтеуір құдайға қатты сендім бұрын шынымен, потому что берген алла деп ойладым. Енді ол метафизикалық бір әңгіме ғой, бірақ білмеймін, мен үшін моментте қиын болды, бірақ қазір мен наоборот қуанамын сол қарыздар болғанына. Жоқ, қазір әрине, қазір сол моментте қиын болады, бірақ біраз уақыттан кейін қарасаң ол сенің шындағаныңды байқайсың. Сөзі мысалы дамыты, өйткені сен көп айтады ғой, адам деген үш жағдайда өте қатты дамиды. Бірінші үш жасқа шейін, одан кейін екіншісі сені өмір тығырыққа тіреген кезде дейді. Мынау тағдырдың несі, былай айтқанда қарыз ол сол былай айтқан өмір сені тығырыққа тіреудің бір элементтерінің бірі да, иә, өз өзіңді мысалы үшін. Өйткені мен көбіміз үлкен жоба жасайтын кезде адам өз өзін қамшылай алмайды мысалы да, мотивация. А кейде осы мынау қарыз көбінесе сол қамшының рөлінде болады да негізі ше, саған ше. Мен бар ғой, кейде ойланатын жоқ, вообще қарызсыз қалып өмір сүруге болады деп ше. Кейбір адамдар қарызсыз өмір сүргісі келеді ғой. Білмеймін, мен үшін бар ғой, потому что қарызсыз өмір сүрген кезде бір қарыз деген нәрсе ол понятное дело, мен барып ішіп жеп бір казиноға барып жатқан жоқпын, ондай қарыз әңгіме туралы болып жатқан жоқ. Қазір әйелдер шатастырып қалмасын ше, ондай емес. Біздің кәсіпкерлердің қарызы бұл әдетте жоба деген сөз. Қарыз бар, значит жоба бар деген сөз. Кәсіпке алынған қарыз әдетте. Одан кейін барып қарызды да ойлау керек, мен қарыздан мысалы үшін қорықпаймын. Неге? Өйткені қарыз ол бастан ол қарыз емес, бір ақша аласың сырттан. Қарызың сенде жоқ ақша ғой, сенде жоқ нәрсе әлі алмаған нәрсе үшін жаратасың ғой бұл нәрсені. Қарыз, мен ойлаймын, кәсіпкер бұл қарыз болу нормальный, норма нәрсе. Сондықтан мен қарыз болған сайын демек ойлаймын, мен өзімнің қазіргі жағдайымнан жоғарырақ не аламын деп ше, жоба істеп жатырмын деп. Бірақ маған бізде Ур Чобан деген бухгалтериядан сабақ берген кісі болатын. Сонда айтатын, әр компания өзі алатын қарызын алуы мүмкін қарыздан қарызды алмаған болса, ол демек потенциалын қолданып жатқан жоқ деп айтатын да. То есть айталық, компанияның өзінің ақшасы бар 20 миллион теңге, и және жобаға, например, 100 миллион теңге қарыз ала алады. Егер ол 20 миллион теңгелік жоба жасаса 20 миллион теңгемен, онда ол демек потенциалын қолданып жатқан жоқ деп айтады да. Значит, ол 20 миллион теңгелік жоба жасау керек деп айтатын. Сондықтан білмеймін, мен оны кәсіптік тұрғыдан бұл қарызды инвестиция деп алсақ болады да, ғой? Конечно, конечно. Жоқ, әдетте солай. Біздің Қазақстанда қарыз енді алғанда ақталмай қалған бір инвестиция сияқты да. Бұл жерде қараңыздаршы, жарайды, жақсы болды, бизнеске қатысты, несіне қатысты. Ал жеке тұлғалы адамдарға қатысты, мысалы, қарыз алған неге бізге неприятно? Мысалы, неге соншалықты бізге былай айтқан кезде қарыз алудан қорқамыз? Егер мысалы ол сенің өміріңде егер көмектесіп жатса, енді қарыздың түрлері бар ғой. Бизнеске арналып жатқан қарыз бар мысалы да, сен жай ғана айталық уже табысың, айлығың бар мысалы 120 мың теңге, бірақ сен уже 500 мың теңгелік айфон алатын болсаң, ол қаншалықты дұрыс? Жоқ, бәке, онда сұрақты былай қойсақ болады. Не үшін біз қарыз аламыз деген сұрақ.
не үшін қарызланамыз? Мен ойладым да, негізі әдетте біздің дүниелік нәрсе ғой, ақша деген дүние ғой. Дүниелік нәрседе екі нәрсе параллельно жүрген сияқты. Біріншісі ақшаның өзі, екіншісі статус. Негізі қателік қайдан туындайды? Осы екеуімен бірдей жүгірген кезде. То есть оның ақшада тапқысы келеді и статусты жасағысы келеді. Жаңа iPhone не үшін алады? Ол точно оған iPhone керек жоқ та ол. Бірақ оған статус керек. Бірақ статусқа ақша жетпегеннен кейін ол қарыз ала бастайды, жаңа кредит ала бастайды, не ала бастайды. Егер де ол статус үшін емес, басқа нәрсе үшін алғысы келетін болса, ол қарыздан қат проблема жоқ деймін. Осы жаңа кәсіпкердің адамы көбісі статус үшін алмайды деп ойлаймын. Иә, арасында да бар, бірақ егер шамасы оның апрем айталық Камри 30-ға жетеді, бірақ ішіндегі духы оған Lexus ES алам десе, 20-30 миллион теңгелік. Бұл қарыз жаман қарыз. Ал егер де жұмысқа бизнес қаламын десе, бұл окей. Бірақ бұл үлкен әрине масштабта, бірақ кіші масштабта да тура сондай. Например, тойға шамасы жетпейді, тойға бармай қойса да болады, немесе тойға 5 мың теңге берсе болады ол. Бірақ барады да, енді ұят болмасын деп 50 мың теңге алады. Осы анау дьявол кроется в деталях дегендей, осы мелшін туындайды ғой, қарыз деген солай ғой, біртіндеп жиналады. Сондықтан да статус пен ақшаны екеуін параллельно қолау қиын. Ақшаны қуала, ол статус беретін сияқты менің ойымша. А біздікілер екеуін бірге қуалағысы келеді. Например, тойға ақша жетпеуі мүмкін, той жасамай қойса да болады. Например, статус ұят болады деп жасайды. То есть осы екі нәрсені параллельно алып жүру өте опасно, и алып жүрмейді көп адамдар. Мен осы жерде бір зат қосылайыншы, мысалы мені зерттеулер қарап отырды алдында. Америка Құрама Штаттары мысалы кейбір деректер бойынша 75% халқы, екен белсенді халық бар ғой, экономикалық белсенді халық 75%-ында қарыз бар дейді. Банктің алдында ең көбінесе сол банктің алдында қарыз ғой. Не бар ғой, дептен, студент деп. Ол бөлек, үйдікі бар, ананікі бар, нанікі бар, бірақ мен студенттердікі, олардікі ең бір бөлек несі ғой. Мына жерде қарызды айтады да қызығып, бізде қарыз бағана қайдан шығады деген бір сұрақ болады ғой. Қазір енді білесіздер, мына жаһанданудан, сонан экономика, нарықтық экономиканың салдарынан адамдарда ана бихевиоризм дейді ғой, әдеттер қалыптасып тұрады мынандай. Тез нәтиже алуға болады деген. Сәйкесінше біз көп затты күтуге дайын емеспіз. Біз тез нәтиже алғымыз келеді. Бұны кейбіреулер жаңағы тәрбиесіздік басқа деп атады да. Сөйтіп бағанағы жоқ затты бар етіп көрсетуге мүмкіндік көп екен да нарықтық экономикада. Бағанағы несиелердің пайда болуы болсын, немесе түрлі басқа сондай қазіргі мүмкіндіктер. Біз бағана статусты қуалаймыз да, статусты бекітетін ешқандай ақшамыз жоқ, бірақ ана статусты жаңағыдай түрлі заттармен алдай береміз да. И осы жоқ затты бар етіп көрсетуге тырысқаннан бізде қазір қарыздың жалпы халықтың ішінде жаңағы қарыз саны көбейіп отыр екен. Сондай қызық зат айтады, әр халықта, әр елде осыған дейін қарызы болмаған көлемде болып отыр екен де, қазір барған сайын қарызы бар адамдардың саны өсіп бара жатыр дейді да. Жоқ, қарыз жаман ба, жақсы ма? Мен де сол сұрақ қойғым келіп отыр. Қарызды қайтара алсаң жақсы, қайтара алмасаң жаман. Саған өміріңе әсер етпесе теріс. Wall Street журналының айтуы бойынша Илон Масктың қарызы 500 миллион доллардан асады екен. Бірақ қазіргі мысалы несімен активтарымен ол активі 39 миллиард доллар болған, бұл 11 май күні, қазір одан да көп әрине. То есть қарыз жақсы ғой. Мысалы жаңағыдай сіздік сияқты, мысалы компанияға алынған, немесе біз компанияға алынған қарыз болатын болса, сенде және бір кәдімгі бизнесплан болатын болса, оны жабу бойынша бір инвестиция ретінде ол қатты проблема емес сияқты да. Банктан алсаң да, иә, ол кезде пайызы да басқа. А егер мысалы жаңағыдай білмеймін, той қайтарылмайтын әрекеттер болады сондай. Оны айташы, қара қарыз жақсы жаман деп однозначно айта алмайды. Онда мынандай, қай қарыз жақсы, қай қарыз жаман онда? Онда жаңағы келіп тұр ғой, бизнесқа жақсы алатын болса, бірақ бизнесқа да жекеге ана тұрғыдан түсіру керек сияқты. Бизнеске деп те қарыз алып қайтара алмай қалатын компаниялар бар, банкрот болған. Ол жерде финансовый менеджмент қой, конечно. Ол енді ол риск қой. Бірақ мен былай деп ойлаймын. Потенциалынан асқан қарыз жаман сияқты. Иә, мен ойлаймын, например, егер ол қарыз болашақта хотя бы потенциально, хотя бы қағазда ана бір дұрыс саналған ақшаны алып келетін болса, онда окей. Например, қараңыз, бізде қазір мысалы үшін интернет маркетинг курсына рассрочка бердік. Қайтеді қарыз қой. Бұл қарыз жақсы ма, жаман ба, мысалы үшін қарап отырсаң? Жоқ. Оны айта алмайсың да оныншы. Ал бірақ теорияда қарап отырсаң, мынандай да, мен былай деп есептеймін, әрдайымшы қараңыз. Математикалық расчет, теория вероятности. Например, егер де ол интернет маркетинг курсына келді, например, айталық, онлайн оқып жатыр, там 150 мың теңге қазіргі неде, и айына 12 мың теңге төлейді. Қарап отырсаң, егер интернет маркетинг курсын оқып, ол ақша ақтамай қалуы мүмкін ғой теорияда. Ақтамай қалса, значит, 12 мың теңге алады. Егер ақтап кетсе, шексіз пайдасы. Онда бұл жерде окей деп ойлаймын да ол кезде. А біздікілердің проблемасы қай жақтан туындайды? Алатын, например, қоятын инвестициясы андай, атып кетсе 12 мың табады, атпай қалса 3 миллион қарыз болады да. То есть анау неадекватный, то есть ақтап ойлаған басындағы жоспар болып кетсе табатын табысы шектеулі, а атпай қалса қарызы нереальный қарызға келеді. Ал егер жаңағыдай болу керек та, то есть бір нәрсе болмай қалатын болса, хеджирование дейді ғой, болмай қалатын болса оның шығыны шектеулі болу керек.
болып кетсе табысы әлдеқайда жалайтыннан шексіз болу керек деген сияқты ғой. Мен ойлаймын, ондай кезде бұл қарыз андай ақтайтын қарыз өзінші. Анау да бір мәселе, ережелер бар сияқты, қаржы сауаты бойынша мысалы мен алған қарызым, мен қанша уақытта қайтара аламын қазіргі айлық табысыммен. Осы сатыда елу керек сияқты да, мағана потенциал деген әңгімеде. Егер мысалы айталықтан менің табысым 500 болатын болса, мен бір 1,5 миллион қарыз аламын да, шамамен. Белгілі бір уақыттың ішінде қайтара аласың, мына айлықтағы өмір сапаңа теріс әсер етпейді деген сияқты. Егер мысалы жаңағыдай өзіңнің табысың 500 бола тұрам, 10 миллион қарыз алатын болсаң, және оны табудың планы болмаса басында, онда иә, хотя бы айтамын да, мен қағазда хотя бы не болу керек қой. То есть план хотя бы қағазда болу керек та. Е, ол шынымен шынайы план болу керек. Бұл жерден көбінесе қарыз алған кезде адамдарға жаңағы сіз айтқандай рациональны ойлау емес, эмоционалды ойлау көп кетеді ғой негізі. Иә, иә. Көбісі уже, осы жерде көбінесе эмоционалды түрде оның қазір сол алған қарыз арқылы не аламын, соның эмоциясы жоғары тұрады да. Бір зат мысалы айфон алып жатсын, немесе бір көлік алып жатса мысалы шетпей жатыр мысалы, тағы бір нәрсе ол кезде ол уже анау ешқашан қазір болмай қалса болса деген өзі көбісі ойламайды да бұл жерде, өйткені ол эмоциональны нәрсе айтылып отыр. Ал одан кейін біраз уақыттан кейін не болады, телефон алдың жақсы, көлік алдың, эмоция басылады ғой. Ол телефон сынып қалса оның төлеуі де қиын болады адамдарға. Бірақ бір жағынан қарап отырсаң, енді қараңыздар, мысалы енді біз бизнеске келгеннен кейін уже өмірде болғаннан кейін қарыз алып көрдік, бәріміз қарыз алып көрдік, дұрыс па? Несі бойынша бәріміз сезініп көрдік, бірақ келсеміз ғой ол біз шынымен дамытатынына, несі бойынша. Ал неге онда адамдар одан қорқады? Қарыздан шықсаңыз дамытады ғой. Қарыздан шықсаңыз дамытады, шықпай қалады. Осы жер неге қорқады деп айтасың? Мысалы жоғалып көрші, қанша адам шықпай қалады? Иә, то есть бүйтіп қараймын мен негізі қатты бір мен басым көпшілік адам шықпай қалады. Басым көпшілік адам мысалы қарызда жүре береді. Шықпайды дегенде қалай? Мысалы айталық, менің кезінде менде дос балаларым ақша алды менен қарыз алды мысалы да. Көбінесе енді мына тұрғысынан қарайық та, менен досым қарыз ақша алды, сөйтті де ең керек моментте екі айдан кейін қайтарып беремін деді. Екі айдан кейін мен той жасайын деп отырмын, бірдеңе жасайын деп отырмын жаңашы, и сұрасам ана ақшаны бермей жатыр мысалышы. Сол моментте деген анаған жаңағы ренжісің, енді былай айтқан кезде неше түрлі сөздер айтасың ғой мысалышы. Сеніп қалдың, сен уже оған күттің, болмай қалды, ода да болмай жатыр да мысалышы. Сол моментте кейін енді қалай ойлайсыздар, сонда адам не істеу керек? Оған ренжіп не істеу керек жаңағы досыңа да мысалышы? Ренжіп өмір бақи араласпай кетуге бола ма, әлде қалай болады несімен сондай жағдайда? Қалай реагировать ету керексің да? Жоқ енді, бірақ ол ұялмай, ұялмай деп қой, керісінше ұялып менен жоқ болып кетті да, араласпай кетті өмірінде ше. Біраз уақыттан кейін, екі жылдан кейін уже бөліп бере бастады жаңағы қарызды. Қазір араласамыз. Расчет қой, ақша, то есть қарыз ақша значит расчет болу керек қой. Қараймын, егер анау адам менің ойымша қайтара алмайтын болса, әдетте көбісі қайтара алмайды. Онда мен бүйтемін, например, айталық 500 мың теңге сұрап жатса, мен айтамын давай мысалы 30 мың болмаса 50 мың теңге берейін, мен мүмкіндігімше уже болмай қалса проблема жоқ ше. Қайтармаса. Иә, айтамын, қайтара алмайтын болып көрсе, көрінсе, мен айтамын мысалы 500 мың сұраса, айтамын 50 мың теңге беремін да, көмегім осы болсын, ақыры қиналып тұрсың ғой. Мен басында мысалы садақа есебінен например ше, бұны қайтармай қой деп айтамын. Қорқынышты, бұл сізге қазір бұны айту оңай ғой, өйткені сізде қазір ақша бар деген сияқты. Бірақ жаңағыдай Мейірбек мырзаның жағдайы сияқты болса ше, сізге ол ақша керек болып тұрса, қайтармай жатсаң, жоқ, бұл уже осының салдары ғой. Осының салдары ғой ол ше. А сіз сонда қарыз бергенде ойланамын. Екіншісі, даже беретін анау адам қайтарады ау деген болса да, мен уже ол ақша жоқ деп есептеймін да, қайтпайды деп есептеймін. Тек соны қайтпайтын сумма беремін. Например, мен ешқашан да, например, Мейірбек мырзаның халінде болсам, ешқашан да маған керек ақшаны бермеймін мен. То есть ол, ренжиді, там бір нәрсе болады, бірақ мен не қылмаймын. Потому что оның қайтпай қалу, жаңағы айтқандай, қайтпай, точно сұрауына қайтпайды, ол почти 90% қайтпайды сұрауында, біріншіден, ол уже по-любому ренжісі болады. И по-любому ол айтылған календар бойынша айтпайды, например, сразу бермейді, ол бөліп береді. Қарыз беру тұрғысын айтып отырсыз ғой. Беретін болсаң, сосын сіздер мынандай жағдайда білесіздер ма? Қараңыздар, қарыз берген кезде сен красавчиксің, бірақ қарыз қайтарған кезде анау красавчик қой. Жоқ, қалай? Қарыз анау беріп жатқан кезде ше, бірақ ол кешіктіруі мүмкін, ол сені там қарызыңды қайтып алып жатсаң, өзің кінәлі сезініп тұрасың. Жексұрын болуы мүмкін саған ше, қайта. Бірақ берген кезде өзің біртүрлі болып қаласың да, как будто сен одан қарыз алған сияқтысың. Сен қарыз сұраған кезде бермесеңіз де жаман сезінесің өзің біртүрлі. Бұрында сондай едім, қазір енді қарыз адамдар қайтармағаннан кейін уже қуаныш мырзаның стратегиясын өтіп кеттім менде ше. Мен қазір жоқ деп айта аламын да. Мен даже қазір бүйтіп прямо да айтатын болдым да, ну типа бар ақша, бірақ саған жоқ короче. Мысалы мен енді ой болып отыр да, қараңызшы, егер біз қазір тақырыптың әңгіме бағытын анаған бұрсақ, қарыз болдық қой бәріміз, сол қарыз болған кездегі күйге, сол кездегі әңгімеге ше. Өйткені басым көпшілік адам білмеймін, сол қарыз күйде сияқты деген ғой. Қарыздан қалай шықтық деген ба? Иә. Қалай шықтыңыз қарыздансыз? Енді көбінесе мысалы мен өмірімдегі мысалы бірнеше рет қарыз болған кездерім болды.
бірінші рет, өйткені ең бірінші реттер анау ең ақша келген кезде, бастап кезеңде бизнес бастайсың, немесе анау жұмысқа кіресің, айлыққа тұрасың, и ойлайсың ғой, қазір ертең бір ақшалар түсу керек саған да, мысалы бір заказ тұр, и саған сол ақша түсу керек, бірақ жаратып жібергенсің, анау ақша түспей қалды жаңа. Негізі бар ғой, Мәкеш, мен сізге айтайыншы, қазір бәрін алып көрсек бар ғой. Стопудово бәрінің қарызы осыдан басталады негізі. Қарыздың 90% осылай басталады. Қалай? Түсу керек ақшаны біз жаратып жібереміз де. Түспеген негізі. Қалтада жоқ ақшаны жаратып. Қалтада жоқ. Бірақ басымызда жаратып жібергенбіз. И біз оған точно уверен боламыз да, біз не үшін аламыз? Потому что енді дұқпен алып тұр ғой. Негізі қараңызшы, анау адам сендіру ғой, адам сендіру үшін адам энергетикасы бар ғой. Анау адам өзі сеніп тұрған ақшаны түсетін деші. И көп жерде негізі осына пайда болады. То есть түспеген ақшадан. Бұл жерде Гранд Кардонның керемет нәрсесі бар. Айтады да, түспеген ақша сен ақша емес те, түспеген ақшаны жаратпа деген сөз бар да. И бұл негіз бар ғой, даналық па негізі. Маған кейін келді бұл даналық. То есть мен бұны бір тура осылай мен бір 5 рет 6 рет қадалған жарым қатарынан. Маған осындай бір не болған жоқ қой, программа болған жоқ қой. Айналайын, түсінем. Қазір сен оны түсінбейсің. Сен қазір өтпейді ол әңгіме. Бірақ схема мынау. Тек қана конкретно карточкаңа немесе нал түскен ақшаны ғана өзің ақша деп сана. Ал бірақ саған түспеген, бірақ басында түсіп қойған ақша ол сенің ақшаң емес ол шы. Онда басында түсу керек ақша болса, басында жарата бер, физически жаратпа ол ақшаны депші. Сіз солай болмай ма екен, қарыз сіздікі ші? Менің басқаша болды ол жерде. Жоқ, ана жерде ана біздің қарызының бір қанша 25% ма 30% ма жаңағы тойға алған ақша болды. Осындай болды жаңағыдай. Түскен жоқ ақша, бірақ жаңағы тойдан мынау келеді, анау келеді, түсетін ақша деп жаратып. Жоқ, білейікші, мен теория шықты қара. Мен ойлаймын, қарыздардың 3-тен 2-сі бұл түспей жатқан ақшаны түседі деп ойлап алады. Қалған 20% бұл лақтырылады обычно, біреу лақтырады. 10% енді басқа себептер деп ойлаймын. Негізгі себеп осы деймін да, біреу түспей қалған ақша. Бағана статус пен ақшаның авариясы ғой. Жоқ, ол енді оны алып тұр ғой. То есть жаңа айтып тұр ғой, не үшін алады деп. Қарыз деген нәрсе не ол? Табысы мен шығысын сәйкес келмеуінің арасында гәпті жаба алмай қалды ғой. Сонда ал не үшін болады? Біріншісі жаңағыдай түспеген ақшаны жаратып жіберу, шоп түспеу үшін де ол неге қақпанға. Екіншісі жаңағы не лақтырылады. Көй тағы да статустар бар. Подошкасында мен мысалы үшін таныс бар. Жақында менде қолымның астында жұмыс істейтін. Ол менде бар ғой, Мәкеш, қателеспесем 1.5 жыл жұмыс істеді. Таза анау подошкасына алып берген кредитін төледі ғой анау. 1.5 жыл тегін жұмыс істеді. Енді получается мен ақша беріп тұрмын. Анау кредитін жапты, подошкасына алып берген кредит. И бұндай история өте көп та. Как бы бірінші себебі, значит, келмеген ақшаны түспеген ақшаны жаратпау керек. Екіншісі, значит, сенбеу керек деп ойлаймын да, ағасына, туысқанына, мамасына подошкасын алып береді гарант болып. И қадалып болды. Көбінесе сондай жағдайда, яғни екінші адамға сенуден және біріншісі жаңа бірдеңе күтуден, иә. Үлкен нәрсе мысалы. Түспеген ақшаны түсіп. Біреуге сенуден, біреу өзіңе сенуден. Бұл жер. Мысалы, мынандай болды да, мен өмірімде жақсы жаңағы айталық, мен сізден ақша алдым мысалы, иә. Бірақ жаңа күтіп отқан нәрсем болмай қалды. Мен бір жоба салып жібердім. И сонда моменттерде мысалы мен қарызымды қайтарып беру маған ең үлкен рөл, бұл жер репутация рөл ойнады да. Мен қазір мына кісіге қарызымды жаппай қашсам болады мысалы ша, өйткені мен де ұтылып жатырмын ғой. Енді мына кісінің не үшін ұтылу керек та мысалы ондай жағдайда ша. Сөйтіп не істедім, болашақта екі қана себеп болды. Мен қазір репутациямды сақтап қалу, екіншісі по-моему алладан айтады деген ша. Вот екі нәрсе ұстады да сол кездерде. И сол жұмыс істеп болсын, бірнеше айлап болсын құтылдым. Алладан айтады деген түсінбей қалдым. Ертең мысалы мен қазір оны жарайды анау мені лақтырып кетті ғой ана кісі. Соған қара. Анаған қарағанда енді мысалы қазір мен жабайын, мына кісінің алдында қарызым, ең бастысы менің біріншіден өзімнің репутациямды сақтап қаламын, екіншіден өзім бір ертерек сауабын беретін шығарып деген маған өмірде сабақ болсын деген сияқты ша. Анау неде зерттеулер бар екен да, осында ең көп зерттеу қызық Ұлыбритания жүргізеді екен осы қарыз туралы ше. Қарыз болудың психологиялық құны деген сияқты ше зерттеулер. Себебі мынаны айтады, адам қарызға ұшыраған кезде немесе осындай бір арада тығырыққа тіреліп қалған кезде бірінші болатын фазасы ұят мәселесі дейді да. Ұят болмасын деп жаңағы жауап беруге тырысу, жаңағы абыройға жұмыс істеу. Бірақ бұл пробивать етіп жіберсе, яғни қарыздың сомасы көп болып кетсе немесе ұзағырақ болып кетсе екінші фазаға түсіп кетеді екен да. Ол бағанағы өкіну ше. Мен не үшін алдым осыны деген сияқты, осыны өйтпей ақ қою керек деп өзі ақылшылар пайда болды. Бізде қазақтарда тегін ғой ақылшылар. Ең соңында ақылдың бәрін жоғалтады. Ашуға келеді екен, ашуға үшінші фазасы дейді. Ашулана бастайды жаңағы, өзі жаңағы стресске шалдығуы, жаңағы тоғының түбі депрессияға бару. И жаңағы төртінші фазасы ең тірелген фазасы екен, ол жоқ болып кету. Қарызы жоқ сияқты түгел отрицать ету ше. Өз-өзіңмен алдау жүре бастайды дейді да, менде қарыз жоқ деп ше. Мен емес қарыз деп жүрмін. Мен емес қарыз. Телефонды алмай қоятын кезің, жоқ болып кететін кезің, жаңағы кредиторлық хабарласқан кезде орынды ауыстырып жіберетін кезің. Мен енді ойламадым мен. Мен жоқ болып кетемін деп ойламадым. Ол енді ұяласың да ол кезде. Мен де қарызым лақтырып кеткен болды да.
мен лақтырған адам, 2.5 миллион. Лақтырған, сіз лақтырған, лақтырғаннан шетте. Лақтырғандар шетте десеңші. Мен лақтырып кетті сол 2.5 миллион теңге. Содан кейін 6 адамға, 7 адамға қарызым. Мен қашып жүрмін. Телефонды мүлдем алмаймын. 3 айдан кейін маған біреуі мен мамам тауып. Мен мамам тауып, мамама айтады, "Осылай-осылай сен қарыз екесің" деп. Сонда мамамыз звондаған кезде мен есім жинадым да, мен не вариант ошып қашып жүрді? Мен жоқ андай да, қоншымызда ол жерде бүйтіп ойламайсыңдар, ол жерде қарыз адам болса да түсінетін шығар. Ол анау ниетің жаман болмайды, типа мен қашып кетемін, мен қазір не қылып кетемін. Просто сондай ситуацияда ол. Ана момент телефонды алу стресс қой, ана содан қашасың ғой сен. Мен бұл травма менде әлі бар. Телефонды алу дейтін травма менде әлі бар. Таныс нөмір болса? Иә, таныс емес нөмір звондаса. Менде де сондай бар, әлі де бар травма. Әлі бар менде ол проблема. Сол үшін мен айтамын, көп адамға WhatsApp-қа жаз маған деп. Мен таныс емес нөмір звондаса, мен отключить етіп тұрамын всегда. Бұл травма әлі бар. Бірақ мен бұдан қалай құтылдым? Менде де бар, екен мойындаймын мен. Психолог керек бар ма, таныс психолог? Маған менде де бар. Сонда бәрін де бастады. Менде звоноктан бұрын, звонок емес, менде WhatsApp аудио бар. Аудио мен тыңдамаймын. Аудио бар, WhatsApp аудио. Вот менде сондай бір қорқыныш. Нежданка, иә? Нежданка. Өйткені анау аудиода, мысалы, текст болса сен күтесің анау, уже біліп тұрасың, қалай текст оқи аласың. Ана жерде аудиода не болатынын білмейсің ана жерде ше. Ұрсады ма, сенен қарызын сұрай ма, именно менде аудио қиын, мысалы. Жоқ, мен ойлаймын, бұл қосқанша аудиоға да қорқынышқа қатысты. Есіме түсіп кетті ғой. Денем тіркен кетті, еске кеткені. Қарыз болған кезде бізде жаңа ата-аналар, бізде ана балалар оқуға кетті шетелге, ата-аналар хабарласады ғой, жаңа аудио жібереді. Не еш етерін айтады ғой аудиода. Жаңа аудион басып, плейді басып қорқасың да? Сондай мүлдем тыңдамайсың ғой аудиоды. Сондай бір әдет қалыптасып қалады. Е, ол енді мидың несі ғой? Защитный механизм. Мен негізі ойлаймын да, сонда қарыз берген адам жаңағыдай, берген адам сол ана қарыз адамды осындай ситуацияға апармау керек та негізі ше. Түсінсе. Енді ренжисің ғой. Мысалы, мен де қазір маған да қарыз адамдар бар. Мен соларды түсінемін да состояниесін. Бірақ мен оларға айтам. Так, осындай қарызсың, мен сені түсініп тұрмын. Иә, қорықпа, қашан қайтарасың деп тұрып сөйлесуге болатын сияқты. А енді оны қайта-қайта сен жаңағындай звондай беріп, там аудио жібере берсең, ол адамның жаңағындай мен сияқты жоқ болып кетуі жарайтын сөз үлкен. Менде андай болып отыр ғой, дата ғой ше, қарыз болған кезде ше, андай сторис сал, андай ғой, мен білемін да, шетелге шығасың ғой. Вот шетелге шығасың, бірінші сторис, мысалы үшін, например, андай болуы мүмкін, самолетқа шығасың, осындай деп ше, болды. Ана жаққа қонған кезде гарантия 2-3 сообщение тұрады ғой ана жерде, аналардың жаңағы қарыз адамдар. Еще мынандай адамдар бар, ең сорлылар, ең аз қарызы барлар ғой. То есть, например, менде ең қатты сөз айтатындар ма? Менде андай болды да, например, менде 1.5-2 миллионнан бастап 50 миллионға дейін қарыз кредиторларым болды. Ең сорлыларын ала болды, сорлы болғанда ол сорлы емес қой негізі. Ең қанішер. Иә, мен үшін сол кезде сорлы болып көрінетін да, ең қанішерлер. То есть, ең көп ана маса өсінде, маса кішкенде бір қанішер ғой. То есть, ана ең аз қарызлар соларға сразу сообщение, еще андай мәссаған аттың басын жіберді, тілдері ашып от. А үлкен қарыз болған балалар, там, как бұны олар шыдайды, көреді. Өйткені, мында примерно 20 миллион қарыз беріп тұрған адам, точно 20 миллион көп ақшасы бар ғой. Иә. Иә, сондай да, сондай. Олардың қабылдауы да басқа болды, мен осы жерден қосынайыншы. Жаңа ата-аналар болды ғой. Бір күн жаңағы ата-аналар кеңсеге келіп жиналып алды, сол кезде бір ата-ана болды ішінде жаңағы, баласы ең қымбат бағдарлама жазылған жаңағы ше, сол кісі мені жеке шығарып алды дейді да, сен қорықпа дейді да, бұның бәрі уақытша өтіп кетесің, сен ең басты тығылма дейді қазір. Любой ата-ана хабарласа ма, кездесе ма, навстречу кездес, бәрін айт, сен по факту айт дейді да, қалай болыватқандығын. А мен сол кезде үлкен қателігім, сол кездегі партнерлардан да бәрінен де жасырып жүрдім да, өзім шешіп аламын деп, жаңағы авторитет сақтамақ мақсатында. Ана кісіден кейін ойланасың да, жасырмайсың, кез келген адам хабарласса айтасың да, мынандай күн по факту жоқ дейсің да, мына уақытта план бойынша хабарласқан кезде, яғни ана әдет жақсы көмектесті. Уақыт келеді ғой төлеудің, өзің бірінші хабарласу үшін. Жоқ, бұл жерде қараңыздар, стоп-пудов, мен енді профессионалды қарыз алушы ретінде сіздерге стратегия мынау. Екі стратегия бар. Бірінші стратегия, ең бұлардың стратегия, бұл телефоннан қашпау. То есть, иә, ана типа қорқып тұрған адамға қорқпа десең, біртүрлі сөйлейді ғой. Ана ашуланып тұрған кезде сабыр дейді ғой, бетінен бұрқ келеді ғой. Немесе ашуланып тұрған кезде ретап кешті ғой. Жоқ, иә, түсініп тұрмын, ол қазір өтпейді қазір қашып тұрған адамға. Бірінші стратегия бұл железный бетон стратегия, бұл телефоннан қашпау. Екіншісі не? Ашық сөйлесу. То есть, негізі, жаңа мәкең сияқты, анау алатын қарызы прям критичный адамдар өте аз бар, максимум 20% шығар, 80%-ында әдетте олар онсыз да күн көре алады. Бірақ нервісі ауыратыны ол телефон алмай жатқан кезде сыйламайды. Ана өткенде халықаралық мәдениет сөзі бар деді ғой, лох деген ше, өзінің лох сезінуі, адамға еще қарыз беріп өзін сорлы сезіндірмеу үшін контакты болу керек. Біріншісі, мен ол жерде скрипт андай да, мойындайсың.
скрипт бар екен. Иә, мойындайсың. Екіншісі, желательно дата айтсаң болады. Дата желательно сен өзің ойлаған неден, біз обычно былай болады, ойлаған, например, айталық, қазір шайдан кейін болса, біз обычно 2 айда айтамыз ғой. Нет, наоборот, 4 ай айт. То есть шай деген ақша түсетін болса, басында сен 4 ай айт. А бізде әдетте қысқартып айтады ғой негізі, болмай қалады. Иә, запаспен айтсаң, оны әдетте не қылады? Нормально. Менің ашық болу керек дейсің ғой. Иә, менің болған кейсімде 80% адамдар адекватно бұны қабылдаған. Иә, қабылдамайтындар да болады. Бұл жерде мынандай қателік пайда болады. Біздің басымызда мынандай картинка болады. Например, айталық, адамның басында 1,2 млн теңге қарыз болатын болса, 4-5 адамға. Оның басында бәрі бір сума көрінеді. То есть 1,2 млндық әрекеттерге барады, например, қара құтылу керек қой. И ол 1,2 млн теңгелік әрекет табатын ғана әрекетке шабады. Қайта бит бөлетін болса, біздің құпия деген кітап бар. Нұржан әкеп берсе, жақсы болады. Құпия деген кітап. Ол құпия деген кітапта біз айтылдық, қар нет, аққала техникасы деген бар. Бірақ керемет негізіше. То есть аласында жазып шығасың, там бірге сен 80 мың қарызсың, бірге 100 мың қарызсың. Именно ана кайф болатын список бар ма еді? Қарыз деген неде, напомен, неде, тексте қалай деп жүреді? Не бар? Заметка, да? Заметка. Не бар ма еді? Қарыз, ол мен қарыз деген мамам қорқымасы деп, қырызы деп қысқартатын шы. Қырызы деп шы. И тұрат аттар, бәрін, и астындағысы ең азы, үстіндегісі ең не? И наоборот түсіп қойым. Менде Excel-де тұрады. И менде наоборот тұрады. И анау, мысал үшін, например, айтақ, 1,200 мың қарызсың, бірақ біреуге сен 12 мың қарыз болсын, например. Онсыз асаң, фук, деп кайф боласың. То есть сонда получается, иә, тек қана 1,200 мыңды сразу құтыламын деп ойламау керек та. Асықпай, біреуге 12 мың, біреуге 15 мың теңге. И адамға да сенім білдіреді. Өйткені қарыз болған адамның ең жаман сезімі бұл өзін әлсіз сезіну ғой негізі. Өзің жаңағыны бишара сезіну үші, анау адамға сенділік береді үші негізі, сондықтан да мен бұл сәдеге сол. Не бар екен да, зерттеу бар екен да, Ноттингем университет жүргізген, егер адам дейді осы жерде. Еттеп зерттеген, сезік анаға не болған? Ну, тақырыпқа қатын. Бұл сіз қарыздан да қылым етуде шығайын деген ғой, мәкен сол. Жоқ, мен басқа амал білмеймін ғой. Қарыз білейді, сен қарыз болдың. Қарыздан жаңағыдай қашсаң дейді да, ол сенің қарыз уақытыңды өсіреді екен да. Егер сен қарсы жүрсең, керісінше жаңағы қорқынышыңа қарсы жүрсең деген әңгіме. Ол кезде сен қарыз уақытын қысқарады дейді. Ең маңыздысы мынау екен да, әдет қалып қоймайды. Қарыз кезіндегі бір күйің бар ғой, бір білмеймін, бір кедейлік күй ма, бір сорлық. Бағанағы сияқты ғой, телефонды алмай қалу немесе аудионы тыңдай алмай қалу деген әдет қалып қалу ең жаман екен де. Мынандай сияқты ғой, вроде бәрі қарызынан құтылдың, бәрі күшті, бірақ травма бар ғой. Иә. Бізде менде әлі бар деп айта алмаймын. Бар шығар, бірақ көп емес, бірақ бар точно. То есть ол сезімдер. Осы күй туралы сөйлесейікші. Қараңызшы, мен қарыз болған кезде үш ай, айттым ғой, үш ай қарсы жүрдім деп. Мен сол үш айда дым тапқан жоқпын ғой. Просто жүресің. Просто жүресің. Қараңызшы, өте жақсы нәрсе. Қарыз сам факт, ол проблема емес. Проблема сол қарыздың беретін бізге жаңағы күй состояние, психологиялық. Психологиялық. Бешара, қолынан түк келмейтіндей сезінесің. Иә, сорлы сезінесің. Негізі қарызда проблема жоқ. Ол ше қарыз как бы, ну, это не ғой, қалай айтсақ болады. Негізі сан ғой, алдында минус бар. Иә. Ол плюс болу мүмкін дейсіз. Иә, не болды ма сіздерде мысалы қарыз құтыла алмай жүрген кезде жылаған сәттеріңіз болды ма? Менде мынандай болатын, булығатын да, мынандай мына жерге келеді комок, бірақ шықпайды ары қарай ше. Менде қашан шықты анау қарызбын, сөйтем де бір өліп қалған бар ғой, осы суретін, қазір суреті жоқ, өліп қалған Volkswagen Passat деген анау B5 па B4 деген бар. Ең сорлы машина, өзі радиаторды ағып кете береді, бір жаман машина беретін. Со адам өзі сөйтіп соны ремонттап, соны Дархан мырза әнім соны ремонттап жүрген әдемілеп сеп қойған. Ошын бычыт машина, бірақ түрі әдемі болған әйтеуір. Со қарыз жүрген кезде көшеде ішім сиыр ағып кетемін отын мен. Ана уже мен и так әрең дегенде бүйтіп ілініп жүрген адам едім ше, білдірмей, бөрі аштығын білдірмейді дегенде ше. Анау соққан кезде анау, ема, түнде тұрып анау, сүгіде анау, бірінші рет жыладым да мен ше, анау, негізі анау, қатты не қылса жыламайтын, ауыр, негізі әдетті көп жыламайтын, анадай, мен жыласам бір қуаныштан, сонда бір эмоцияны жылайтын, бірақ анау әлсіздіктен сүгізде бірінші рет жыладым да мен, ема, неужели анау депші, блин, анау, как бы, ну, анау, осы ма енді деген сияқты, анау, құдайға, типа, мен нормально келе жатырдым ғой деген сияқты ше, как бы, типа, пасечка болды, сол мен негізі бір. Шығарды содан кейін өзі сол кезде бір андай бәрі андай болатын сияқты бір тоғысып кете ма бірінің артынан бір шығып кетеді ғой реакция кетеді тура сол кезде осындай состояние болды менде де мен қарыз болдым бірақ есімді жинау үшін машинам жоқ ол кезде такси туда обратно медеуге бардым медеудің басында тұрмын ана жерде әлі есімде мен әлі жақсы көремін медеу ше барған кезде тұрмын көзімнен жас ағып кетті менде ну мен енді бір бишаралық күйге түсіп алдым ба түсінбедім өзім ше сол уақытта шынымен сондай момент болған бірақ сол жылағаннан кейін мен жиналдым да енді так құлан енді там жеті адамға қарсы соның бәріне хабарласайық қазір не қылайық деп хабарласқаннан кейін
ана адамдардың бәрі как странно түсініп тұр да негізі ше. Өзім қашып жүрген өзім. Негізі түсінеді. Негізі түсінеді. Өз өзімізбен ойдан таяқ жеп жүр. Иә, негізі түсінеді көп адамдар. Бір зат айтсам, ана неде. Бана Құлан мырзаның, Қуаныш мырзаның кейстерін құлдырайсың ғой, төмен қарай. Сөйтіп айтады да психологияда, мен мына деп бар екен, сен тірелгенше құлайсың деп ше. Даже некуда болған кезде ғана артқа жүресің дейді. Мен ойладым, мысалы, жаңа сіздің анаңыздың хабарласуы немесе жаңа білмеймін, сиырға қу бірақ соңғы аялдама болған сияқты, так стоп деп ше. Анау, мына білмеймін, музыканы қосуға болады ма, білмеймін. Ана кімнің, Тиматидің Олимп деген несі бар еді, өлеңі бар еді. Чтобы выстрелить, нужно сжаться, дейді, пружина дейді ғой. Пружина бетті келеді де атылады, сол сияқты ғой, анау, блин, анау, қатты, не қалатын шығу көмек. Проблема саған, осы бір моментте жаңағы, соңғы аялдамаға жеткенше психикаң кетіп қалса жаман да. Иә. Былай қарап отырсаң, мысалы мен көбінесе сұраймын да, мысалы сіз біраз кәсіпкерлерді танисыз. Қарыз жоқ кәсіпкерді танисыз ба? Қарыз болмаған. Қарыз болмаған кәсіпкер жоқ. Үлкен кәсіпкерлер қарыз жоқ, қазақ жоқ, тегінші кәсіпкер де жоқ. Яғни ол нормальный нәрсе ғой, значит. Иә. Ол қарыз арқылы ары-ары көтерілу деген нәрсе. Қарызда стопудово проблема жоқ. Иә, онда проблема жоқ. Маған ең қызығы қарыз бола тұра, жаңағы сондай эмоцияны дей тұра, жоба жасайтындар. Қарызым бар, мысалы, ол моментте мы ойланбайды ғой, мысалы, эмоция. Бірақ сол моментте жоба жасайтындар бар, мысалы. Сізден көрген мен, мысалы. Вот қарыз ең келген кезімде қарап тұрмын Қуаныш мырзада, жаңағыдай сол кезде как раз екеуміз танысып ең жоба бастап жатқан кезде сол үлкен қарыз тұр. Қуаныш мырза тағы жаңа жобаны ойлап шетелде жүр ғой. Несімеші? Ойлайды, мыйма сыймайды да анау ананша қарыз болып тұр, шетелде не қылып жүр мынау деп ше. А біздің ойымызша ана жерде сен примерно душқа жылап ату керексің ғой. Или бірдеңе істеп шықпа Қазақстаннан ше. Қазақстаннан шықпа деп несіменші. Сол моменттер қалай өзіңізге бол күш аласыз немесе не мотивация береді? Қалай жұмыс істейсіз, соны айтыңызшы. Маған мен үйтіп істемейтін, бірақ мен бір дұғаны оқыған кезде сол дұға маған қатты көмектесті. Бұл пайғамбарымызға бір сахаба мешітте отырып дұға қылады. Сонда дұға қылғанда пайғамбарымыз айтады, мына бір дұғаны оқы деген деп. Прям қарыздан құтылу дұғасы бар. Менде қарыз дұғаны қарап отырсам, қарыздан дұғаны көп менде нелер бар. Сол кездегі мынандай бір нәрсесі бар, айтады. Сен қарыздан құтылу үшін, немесе қарыздан немесе кедейліктен құтылу үшін мынау бір 5 сипаттан құтылуың керексің дейді. Бірінші сипаты бұл неге үзінті деген түркше үзінті деген сөз көңіл күйдің түсуі. Бірінші себеп. Бір осыдан құтылсаң нормально болады дейді. Екіншісі әжізділік деген бір бишаралық. Бұл қолынан түк келмейтін сезіну бұл. Үшіншісі жалқаулық. Төртіншісі қорқақтық. Бесіншісі бұл сараңдық. Вот 5 себеп. Осы 5-ден құтылсаң негізі сен қарыздан автоматом құтыласың. Осы. Мен бұны прямо ұры алып жазып болдым. Так, бірінші себеп, ең біріншісі көңіл күйдің түспеуі. Не істесем болады? Так, спорт, там бір нәрсе, там музыка, анау жазып қоясың. Екіншісі там Олимп сияқты. Иә, музыкалар тыңдаймын. Екіншісі там әжізділік деген бешаралық болмасын не істеу керек? Значит, түрі андай болу керек. Мен қарыз болған кездерім, мен ең әдемі болған кездерім ғой. То есть мен егер әдемі, чётко киім жүрсем, зенші мен жұмысыма жүрмес жүріп жатырсыз да, негізі ше. Жаман кетті. Менде сондай, андай болып жүреді ғой, дармай шашың өсіп кетіп жүреді ғой. Бұл менің ең кайфовый болып жүрген кездерім да. Негізі наоборот болу керек қой, бірақ сондай. Ішкі ештеңе дәлдеу керек. Үшіншісі жаңағы жалқаулық, бірақ ойлаймын, так, жалқаулық болмау үшін не істеу керек деп. Енді мен жалқаулыққа байланысты екінші болмады айтылған, оған байланысты принцип проблема жоқ, тазалап, әрекет жасайсың. Үшіншісі одан кейін жаңағы қорқақтық, телефоннан қашу, анадан қашу деген сияқты. Иә, одан кейін барып сарандық деген үшін елдің бәрі андай бір ойлайды, үлкен садақа беру керек. Менде андай там білмеймін 100 теңгеден мен 100 теңге болмаған енді 1000 теңгеден бастап әлі күнге дейін мен сол әдет бар там күніге бір сумманы бересің там садақа ретінде күніге бұл әшейін садақа еще сенің зекетің бар анау бөлгенің мынау бірақ бай болған кейін беремін емес қазір бересің иә мынау мен садақаларды бөлемін де бірінші садақа бұл чисто бәле жаладан құтқаратын садақалар деп күнделікті болатын садақа ана каска төлейсің ғой сол сияқты ше күніге бірақ төлейсің де 100 теңге 200 теңге 500 теңге разницасы жоқ ол негізі бұл хадисте айтылған әңгіме негізі ше сондықтан иә осыны оқып алғаннан кейін маған прям кәдімгідей дұғып береді ана пайғамбар кетті давай очка давай деген сияқты ал мына қарашы мен қазір сіз айтып жатқаныңызда нені ойлап отырмын рефлексиялық тұрғыдан жаңағы сәтсіз опытқа қарап отырсам қарыз болған кезде біздің миымызда андай бір түсінік бар сияқты енді ақшамен қарым қатынас дұрыс емес болғаннан кейін ба қарыз болу ол бір кедейдің әңгімесі деген сияқты ше өзің сол бір кедейлік күйге ұстайсың бағанағы сипаттың бәрін алып аласың мойныңа и түйіқшең берді ана жерде ақша таппайсың қарызсың сол қарызды жабу үшін қарыз аласың сонымен жоқ ойланса қасымағұловтың состояниесі қанша екен білмеймін қателеспесем 260 па 400 миллион ба білмеймін сондай бір 400 миллион арасында қанша разница бар иә бірақ смағұлов қателеспесем өткен пандемия кезінде айлықтар төлеу үшін банктан 8 миллиард теңге кредит алды енді қарыз алып тұр то есть оның очевидно 8 миллиард теңгесі жоқ оның 8 миллиард теңгесі 20 миллион доллар жоқ значит то есть ол алып отыр ғой қарыз
бұл Смағұлов біздің арамызда ойбай дейтін кәсіпкерлеріміздің бірі, миллионерлеріміздің бірі, жаңағы беткеұстар. Мен ойлаймын, айтып отырмын, қарызда негізі проблема жоқ, ол точно кедейлердің сипаты емес тек қана. Бірақ бізде сол мида қалып қойған сияқты да, қарыз болсаң қараш, мен әкешем жандай қып өсіргенде қарыз болмау туралы жай. Мен мектепте бір тиын біреуге қарыз болмауым, университетте де андай бір біреуге байқамай бір 5 теңге төлеп қалған болсам, мен ұйықтамайтынмын сол күнде, анам барып ертең қайтарып бергім келген. Біз қарыз мен үшін андай болсын ғой. Жаңа сіз айтпақшы, халықаралық деңгейдегілер бар ғой, солардың сипаты деп түсінеді. Тиын тиын салынған нелердің қатарында болмау керек, болмау керек, ондай болмау керек. Алғашында бақыт болға алмайды, қуануға алмайды, қарыз болға алмайды деп қойсаң, шамамен соңғысына келсем. Жа, бұл жерде ең басты бағана сипат, кедей бола, кедей ме, қарыз бола тұра өзіңнің күйіңді одан тәуелсіз ұстау деген сияқты ма? Жоқ, маған жаңа Қуаныш мырзаның айтып отырған бес себебі өте кереметке өтті де, мысалы үшін. Себебі біз көбінесе бағана сияқты да, яғни қарызда ол нормальный, ең бірінші қарызға деген қарым қатынасымызды өзгертуіміз керек қой біздің, иә? Яғни ол нормальный. Яғни ол қарыз окей. Иә, ол былай айтқан кезде жаңағыдай сияқты ғой, бір затты алдың, ал қайтадан бердің мысалы. Біреудің машинасын ала тұрдың, қайтып мысалы ерте кеше жаңа қайтып бере салдың деген сияқты мысалы, иә? Яғни ол өміріміздегі бір күнделікті жасап жүретін қарапайым заттардың бірі болу керек қой. Иә, бар құбылыс. Бірақ біздің көз алдымыздағы жаңа кішкентай кезімізден тәрбиеден қалған мысалы да, ана бір өте жоғары қойып тастағанымызды и сол өмірімізде біздің дамуымызға қатты кедергі жасайды. Мысалы осы жерде бір зат қосылшы, мәке бағана Қуаныш біз айтқан сияқты, мына қарыз болып жүрдің ғой, енді андай айтыңдар, 33,000 доллар деген ол сен сорлысың деген көрсеткіш ретінде мен үшінше. Бірақ сдвиг парадигма қашан болды, бағана сияқты Қуаныш мырза сияқты бір ұстазымыз айтты да, бұл сенің потенциалыңның көрсеткіші ғой, оценкасы ғой деген кезде капитализация ғой, иә, обратно капитализация. Ол кезде сұрақ болды, неге 33 мың дегенше, сенімділік пайда болады ғой, ана жалғанда жабылам ба деген сияқты ше. Жоқ, енді анай ғой, очевидно сен ол нәрсені жабылатын болғаннан кейін, то есть каким то образом сен банкті, клиентті, болмаса адамды сен сендіргенсің ғой, то есть каким то образом ол, то есть әйтпесе платежеспособность болған ғой дейсің. Конечно, конечно, то есть немесе қарапайым көтерілмейтін сынақ болса берілмейтін еді деген. Бір дос баламның мамасы бар еді, жағдайлары жақсы да, махалланы шақты. Сол кісі бір күн жаңағы шай ішіп отырмыз, құдалар жақтыққа, сөйтіп жаңағы шай ішіп отырмыз, сөйтіп айтады да, қарыз туралы осындай мәселе кетті. Үлкен жағдайы жақсы кісілер да, қараш дейді де, Мейірбек, мен танитын кісілердің бәрінде қарыз бар дейді. Аналардың барлығы кезінде біз де қарызбен көтерілдік дейді. Қарыз алып бір зат несі бойынша ше, сондықтан қарыз алудан қорықпа дейді да маған ше. Вот сол моменттен бастап менің миымда уже нормальный басыла бастады. Мен айтайыншы, қараңыз, кеше маған қарыз, мысал айтайын, кеше маған коучингке жазылу үшін бір адам заявка қалдырыпты. Қараса бизнесі как бы непонятный де өзінше. Айына 4 миллион табады, 25 миллион теңге оборот, иә, 25 миллион оборот жасайды, 4 миллион теңге табады. Сол коучингке маған жазылғысы келіп тұр да, и қарасам, несі үшін бір фура зат сатады, тауары бар да, сол өнімді бір фура сатады. То есть бір фура 25 миллион тұрады, одан қалатын пайда 4 миллион. Схема осы. Қанша таққым келеді деймін ғой, қанша таққым келеді десем, ну примерно 10-15 миллион таққым келеді. То есть менің коучингіме сол 10 миллионға жету үшін келіп тұр да, иә. Сосын қарап тұрсам, тауарды алатын адам өзін таныс екен. Тауарды алатын адам өзін таныс екен. Былайша айтқан кезде мен мәкеннен тауарын алып сатып жатырмын. Әр сатқан фурам сайын 4 миллион теңге табамын. Айына бір фураны примерно плюс минус 15-20 күнде сатады екен. Енді қараңыз, енді получается 10-15 миллион табай, 15 миллион деп айтайықшы, 15 миллион табу үшін қазір табысынан 3 есе көп табу үшін, яғни тағы да 2 фура сату керек. Стратегия қандай деймін ғой, қазір үйім сатамын дейді, үйім сатамын дейді 30 миллионға, ол жетпейді, тағы да фура керек. Тағы да бірден сатып, значит мен получается тағы да 50 миллион теңге, 40-50 миллион теңге оборотқа саламын да, сөйтіп 12 миллион теңге табамын дейді. Айтамын да, бүйтейінші деймін да, ана жігітке бар, алатын товары 5,5 доллардан екен. Единицесі сататыны, өзінің сататыны примерно плюс минус үстінен тағы да бірге бір қосады, көреді ше, примерно 5 доллар сатса 5 доллар көреді. Айтамын да, анау кісіге барды, былай айтты, танисың ба? Танимын. Қанша жылдан бері жұмыс істейсің? 2 жыл жұмыс істеймін. Анау точно 15 күннен кейін ана өзі де қарызға береді екен да, товарды 15 күннен қайтара ма, ол стопудово қайтарады дейді. Онда бүйтесің, анаған барасың да, давай маған 2 фура қарызға бере тұр, мен саған бірақ 5,5-нан алмаймын, 6 доллардан аламын. Сөйтіп аласың да, сатып бересің деймін да. Иә, уверенность ғой, уверенность. Санасақ 8 фура сатса уже 40 миллион табады екен да, жаңағы өзінің керек ақшасыншы. Қараңыз, үйін тікпейді, ештеңеге риск болмайды. Енді қараңыз, мынау адам несі жаңағы үйді край сатып кетеді ғой, қатты проблема жоқ. Көрдіңіз ба, мынау адам из-за того что қарыз болғысы келмегеннен кейін, мәке, примерно бұл адамның 12 миллион 15 миллион табуына примерно жүретін болса, үйін бәрін сатуға примерно 1,5 жылдан келеді. А хотя егер дұрыстап санай алатын болса,
істеуге болады. А бұны істемеуге оның екі себебі бар. Біріншісі, финансовый, вообще грамотный емес ана адам. Вообще расчет жоқ, әр түсетін ақшасы жоқ. Екіншісі, бұл қарыз алудан қорқады өзі. Сол па, то есть қарыз жаман ба енді мынада? Жақсы ма? Мен бір затты бір не қосылау көрсекші, бір шығарып. Қарыз это норма, бірақ қарызды қайтармау норма емес деген сияқты. Бізде бана адамдар бүйтіп, мен қарызбын, норма деп айтты, онда жүре берейін деген сияқты ойтып қалмасын деп отырмын да. Жоқ, мысалы егер сен қарыз, сен ары қарай ақшаңды көбейтуге, немесе сен жаңада одан да жағдайыңды өмірлік стандарт деп айтқан, өмірімізді не үшін қарыз аламыз? Өміріміздің сапасын күшейту үшін ғой мысалы да, көбінесе. Егер ол көмектесіп отса, онда ал мысалы да. Одан кейін жаңа тура сол сияқты менде де сондай бір жігіт жаңа Ресейден тауарлар әкеледі. Сөйтіп бір фура келеді да несі бойынша тауар оптым кеп сөйтіп сатады. Айтам да сөйтіп енді ал енді екіншісіне жаңа ақша іздеп жүр да. Сөйтіп мен сесінсем машинамды сатамын дейді. Машинаңды сатпаса қасына жүрген кәсіпкерлер аласайшы деймін да барып ақшашы. Сөйтіп барды да анау машинасын сатқаннан гөрі анасын алып машинасымен де біраз жүгіруге мүмкіндік бар. И ақшасын алып содан кейін ал ойына көбісіне кірмейді ешқашаншы қаз бар біреуден жаман деген қарыз ала салайын ертең оны былай жабамын деген жаңағы мүлдем жоқ та ойына кіріп шықпайды яғни өйткені анау мүлдем теманы қараңғы жаққа тығып тастаған ғой қарыз алу мысалы да ертең уже қайтарып беремін деген нәрсені сондықтан ең бірінші нәрсе бұл жерде қарым қатынас өзгерту керек сияқты жоқ андай да жаңа өткенде айттық қой мысалы үшін бізде жыныстық тәрбие жоқ бірақ жыныстық тәрбие жоқ екен деген деп ешкім онымен айналыспайды ғой бәрі айналысады сол сияқты қарыз бұл факт бұл өміріміздің құбылысы то есть бұлдан ешкім қашып құтыла алмайды бірақ енді қарыздың әдебі бар ғой несі таза әрине мүмкін діни контексттен философиялық контексттен немесе ағылшындардың подходын жасаса болады бірақ мен ойлаймын бұл жердегі әңгімеден қарыз бұл құтылу үшін бірінші ойлаймын қарыз не үшін алу керек қарыз ол стопудово саған қосымша табыс алып келу үшін болу керек та потому что финансовый әңгіме ғой той үшін қарыз мен үшін миыма кірмейді есі шесіне бар ғой мен тоймен қарыз жасаған той қарызбен той жасаған адам мен оны стопудово білемін бар қазір мен енді жасағым келмейді ол әңгіменіші әрине бізде ана тойдан ақталады деп ойлайды ол болса окей оған да мен жақсы обида жоқ бірақ қарызға там саған точно шығын ақшалай қайтарым жоқ нәрселерге мен кірмейтін едім мысалы үшін например машинаға қарызға машина алуға болады егер ол машина саған ақша алып келетін болса ал бірақ не машина алып келмейді не ақша келмейтін болса ол керек жоқ бұл бірінші нәрсе мен ойлаймын қарыз окей екіншісі қарыз действительно құтылу үшін алу керек та бірақ ана басында бірақ ол хотя бы сенің қағазда тұру керек та ол бір схемаларда бір күні марғұн аға бүйтіп айтады да бір жігіт маған қарызға ақша алып келді дейді да 12 000-15 000 доллар қарызға салып келді дейді и айттым дейді анау жігітке енді берейін дегенмін дейді сосын барамын да давай хотя бы бизнес план жасап кел деген ғой сөйтсе там анау мынау зерттеп келген мынандай не үшін бизнес план жасап келіпті анаушы оқып отырып оқып отырып айтты бауырым бәрі окей деген ғой мына бизнес планың мощный екен деген ғой бірақ мына бизнес планның ішінде еш жерінде маған мынау қарызды қалай қайтарамын деген нәрсе жоқ қой деген ғой анау зерттегенде барып ана керек мынандай рынок объема бірнәрсе деп ше андай оборудование мынандай ғой жақсартамын қазақстан экономикасын көтеремін да мына агробизнеске мынандай деген сияқты айтады да окей бірақ мына жерде маған хотя бы екі сөйлем жоқ қой дейді маған қалай қарыз қайталамын деген сияқты ше сол сияқты қағазда хотя бы қайдан ақша қайтатынын біліп болу керек та әйтпесе мысалы жаңа жақсы тақырып қозғадыңыз да көлікті қарызға алуға бола ма деген мысалышы егер көлік сіз айтқандай сенің жұмысыңа әсер ететін болса мысалы менде жеке жаңа сізде де бар менде де бар коучинг оқып жүрген кәсіпкерлер бар аналардың көліктері ақша табады бірақ көліктеріне қарамайды анау көліктері ескі несі бойынша бірақ үлкен үлкен жаңағы былай айтқан кезде кездесетін адамдары оған ақша беретін адамдар ғой былай айтқан кезде оның клиенттері мен айтамын да қалай деймін да сен өзіңнің көлігіңе қазір жарайды қарызданып болсын первоначный салкасын төлеп болсын жақсы машина алсайшы ертең сен жаңағы кездескен клиенттеріңнің алдында ол саған жаңа клиент әкелуге көмектесе ма бұл машина көмектеседі дейді онда неге алмайсың десем қорқады да тура осы сияқты яғни көлікті егер ол ақша келетін жаңағы клиенттерді алып келуге саған шынымен сенің статусыңды көтеретін болса клиент алып келетін болса ол нормально ғой значит иә конечно нормально бірақ мейірбек мырза олар одан емес негізі алғысы келеді жаңағы отбасылық налогтарды төлемеген үшін алмайды ғой алдыңғы тақырыпқа ер жігіттің жеті қазынасының ішіне кіретін нәрсесі жаңағыдай тазы ит там одан кейін барып жылқысы мылтығы бар ішінде жаңағыдай әйелі де кіреді кейбір айтады ит пен әйелді салыстырма дейді жоқ емес ол ер адамның қазынасының ішіне кіреді бірақ жеті қазынаның ішінде киіз үй деген жоқ та киіз үй деген жоқ ішінде бәрі и мен ойлаймын да бұның бәрі сыртқы неге арналған ақыры біз ана бір впечатление дейміз ғой бірақ бұның көбісі ана ер адамның табысына әсер ететін нәрселер мысалы үшін айталық сен клиентті айталық ақшаны сен үйге салғаннан гөрі сен например айталық клиентті әкеліп сен қонаққа шақырып оны көру үшін например айталық көп жерде сделкаларда B2B бизнестерде точно адамдар
анау ақшаны негізі адамға салады ғой негізі. Адамға салғанда қарайды, так, мұның несі бар екен, несі жоқ екен деп. Мен ішіне қарайсың, бана болды ғой, пендешілік бар. Так, хотя бы машинасына қойым деген бір адамдар болды ғой. Үйіне апару үшін әлі көп болу керек, үйіне қонаққа шақыру керек. Ал көлік бұл адамды действительно бір сенім ұялататын, жақсы жағынан, жаман жағынан емес, алаяқтар үшін емес. Мықты нәрсе. Ал бізде мынандай проблемада алаяқтар осы нәрсенің бәрін мықты қолданады. Мықты қолданады. Ал нормальный кәсіпкерлер осыны қолданамайды. В итоге осы схемалардың бәрін жаңағы алаяқтар алып кетеді и әдемі машина міну, әдемі киіну деген нәрсенің бәрі алаяқтық бір схема болып көрінеді. Негізі алаяқтық схема емес қой. Инструмент рабочий, просто оны алаяқтар қолданады. А бұны адамға әсер ету құралдары ғой. Ол бейсаналы түрде жүру мүмкін ғой, операция басын. Иә. Ал мынау не нәрсе? Жаңағы әдемі көлік, там әдемі киім, жаңағы жақсы офис. Егер бизнеске әсер етсе. Егер бизнесіне әсер етпейтін болса, ол керек жоқ, ол уже қандай. Ол енді точно қарау керек, қай әрекет неге әсер. Мысалы, айталық. Таргетке қарызға алу, егер ат тұрған мынадай болса, моделің бар, осы уақытта көрдің, например, айталық, 50 мың теңге салдың, 250 мың теңге пайда шығардың. Енді бұған тағы да миллион салғың келеді, бұған қарызға алуға бола ма? Мен ойлаймын, очевидно алуға болады. Бұл әсер етеді. Екіншісі, жақсы маман келеді, например. Бір обучение болайын деп отыр. Бола ма? Бұған стоит. Клиентке әсер етеді. Жақсы машина, мысалы, әдемі киініп барасың. Мысалы, B2B бизнестерде бұл өте маңызды нәрсе. Бұнда теория бар, білесіздер ме? Әдемі адамдар, оказывается, түрі онша емес адамдарға қарағанда 20%-ға көп ақша табады екен. Мына зерттеу бар. Күліп жүргендер ше. Иә, әдемі адам деп саналады, осында зерттеу. Неге дейді? Өйткені әдемі адамдар адамдар сенеді екен. Сондай бір Роберт Чалдинидің кітабын айтады да осыған байланысты. А бұл әдемі деген бәрі условный ғой, бәрі бетіндегі безуіне қарап тұрған жоқ, адам киінгеніне, прическасына бәріне қарайды да. Сенділігі ұялатып алған. Мысалы үшін менім мынандай бір кездер болатын, көп жерде жұмыс істеп жүрген кезде, енді біз ана елдің алдында жүрген кезде, мысалы үшін күніге шашыма укладка 2000 теңге тұратын. Укладка шашыма. Мен продажа жасаған кезде мен міндетті түрде шашыма укладка жасадым. Міндетті түрде, өйткені әдемі болған кезде сен продажаң жақсы жүреді. И мен елде жаңағы сонда не шығын ғой дейді, жоқ, сен 2000 теңге бересің, может быть, сверху тағы да 200 теңге табасың да, білмейсің ғой сен оны ше. То есть ол кезде міндетті түрде бұл бизнесіңе әсер етеді ма, значит істеу керек. Ол қымбат қымбат деп айтқан жоқ. Бұл кәдімгі шешім қабылдаудағы жаңағы кәдімгі cost benefit анализ болып кетті ғой. Ал мысалы қараңызшы, мынандай болып кетпей ме осы жерде адамдар? Бұл маған әсер етеді деп өзінің бір әрекетін ақтап алуға ше. Өзің қарызсың, бірақ жонмен қатар жаңағыдай білмеймін, укладка сияқты бір движениелер істейсің да. Бірақ ол сенің табысыңа не бір жаңағы ештеңе әсер етіп қан жоқ, бірақ біреу сұраса не істеп жатырсың деп өз өзін ақтап алады. Өйткені ана қарыз бар адам өте сұмдық ақтайды ғой осының әрекеттерін. Жоқ, біз енді қазір мына передачаны тек қана қарызы барлар деп ойламайық, біз былай деп ойлайықшы. Иә, то есть статистикаға сенсек, мне кажется, басым көпшілігінде қарыз бар ғой. Жоқ, ол андай мысалы мынандай сұрақтан менде айталық қарыз бар делік, мысалы да айталық 100 мың теңге қарызым бар. Көбісі мысалы 100 мың теңге қарызым бар. Мен сол қарызды қазір жапқаным дұрыс па, әлде мен айталық видеоны жақсы білсем фотоаппарат алғаным дұрыс па, оған ақша табамын? Мынау жақсы. Қайсысы дұрыс мысалы? Көбісі бізде бірінші болып құлағым тыныш болсын дейді да, қарызын жабады да, бірақ өзіне сол бойы ақша таба алмай қалады. Біраз жылға минусқа кетіп қалады. Өткенде айтқан сияқты. Осы жерде қосайыншы, мен мысалы жаңа 33 мың қарыздан шамамен бір 2 жылдай құтылдым да. Ол жерде андай болды. Бірдеңке істейсің, жаңа тренинг істейсің, курсқа барасың, бір ақша табасың, ақшаны жаңа отбасылық қажеттіліктерге жаба саласың, мен қалған ақшаны бәрін қарызға бересің ғой. Яғни не жоқ. Істеп жатқан әрекетіне өткенде істеп жатқанда афферентный синтез да, мынау маған кайф деген не жоқ. Аппаратын не жоқ да. И сенде құлшыныс жоқ жұмысқа, одан ары ана бағанағы сіз айтқандай өше бересің, өше бересің. И сен там тамшылап қана жауып жүресің да, бүйтіп бүйтіп. Өлемді қарыз жапқан кезде де бағанағы сіз айтқандай бір өзектілігіне қарай, бір маңыздылығына қарай бір жабу керек, бірақ өзіңе де бағанағы қайта табуың мүмкін бір патрон. Менің ойымша бұл жерде жаңағы қарыз деңгейін қалдыру керек сияқты. Сен қарыз адамға байланысты сияқты да, егер де ол күте алса, менің ойымша жаңағыдай фотоаппарат алған дұрыс сияқты. Күте алмаса енді мен былай сезінемін, бұл кісінің орнында жаңағы болатын болған кезде мен мысалы үшін 300 мың теңге қарызым бар, қолымда например айталық 150 мың теңге болатын болса, условно ғой, бәрі 300 мың теңге бар деп айтшы да, 300 мың теңге тұр қарыз құтыласың ба, не істейсің ба деген кезде мен ара ана 300 мыңды айталық 4 адамға қарыз болсам, арасындағы ең шумный болады өзі, ең аз қарыз как раз таки өзі құдай сөйтіп жаратып қалған ғой деп ойлаймын да, ең шумный, ең аз қарыз, сол соған барып аузын жабатын едім. Қалғанына барып мен сразу істемейтін едім, ананы алатын едім, жаңағыдай бір арендаға алып көретін едім, мысалы үшін заказың әсер ете ма, егер жұмыс істеп отырса онда сатып алатын едім да. А егер де қуаныш болса бір адамға қарыз болсаң ше, 300 мың ол күте алмаймын дейді мысалы, күте алмаймын, маған барлығын бер десе мүмкіндігінше сол жерге келісіп көруге тырысу керек сияқты себепші. Өйткені мысалы мен қазір көбісін байқаймын да, кезінде өзім де сондай болды, қарызды беріп тастап нөл болып отырғаннан гөрі мысалы ше, қазір не істейін, қинала тұрайын,
жарайды ұрсын маған несесін, бірақ мен қазір егер мына затты алып маған былай айтқанда қармақ алайын одан қайта, мысалы да қармақ сатып алып балық тауып ертең одан несеп, өйткені мынандай да мен кезінде менен қарыз алып бермей кетіп кейін біраз уақыттан кейін мен ұмытып кеткеннен кейін қайтарған адамдарға қазір ренжімін бе ренжімеймін бе деген сұрақ қойдым өзіме ше, мен ренжімейді екенмін сөйтсем ше, өйткені ол любой мен түсінемін, мысалы сол моментте мен оны қатты ренжідім, қатты сөздер айттым анағанша, как будто өмір бақи араласпайтын сияқты болып сездім, бірақ біраз уақыттан кейін ақшасын берген кезде болды нормально, нормально араласады. Яғни сол кезде бұл не деген сөз, сол моменттегі ол саған қажет сенің ақшасын сұрап жатқанда сенен ше, сен түсінде ол эмоциональный түрде тұр ол ше, ол да қатты жаңағы беріліп тұр эмоцияға, сондықтан бұндай жағдайда мүмкін жаңағыдай қармақ алып фотоаппарат алып ақша табатын, егер шынымен қолыңа мүмкіндік сеніп тұрсаң ақша таба алатыныңа сөйтесіз де содан қайта. Маған бір жігіт 4 миллион теңге қарыз да қазір, и оның ақшасы маған точно қатты өмірімді әсер етпейді менің ше, бірақ анау адамға уже соңғы кезде жыным келейін деп жүрмін менің ше жаңағы. Неге? Бір ғана себеп бар, анау адам жаңағы жігіт бизнес жасап жаңағыдай істеп жүрді, бірақ табыс бар, табыс вроде бы тауып жүр, естіп жатырмын шетелге шығасыз деп тұрсыз ғой, жоқ бизнес, жоқ көлік алған жоқ, бизнес істеп жүр да, бірақ хотя бы деймін да маған бір 50 мың теңгеден беріп тұрса да, ол 50 мыңға точно қайқететінін білмей қалдым да мүмкін, бірақ менде анаған обида болмайтын еді. А ол қараңызшы энергетикалық тұрғыдан да ананы еще, бірақ әлі оңбады анау ше, істеп жүр ғой, өйткені анау бір все таки адам ішіндегі бір энергияда берекесі кетеді ғой, ол анау менің разылығымды алған жоқ, хотя бар ғой маған ше, қазір келіп қуанышымызда осын осын жағдай болып жатыр, менің қазір бір білмеймін 1.5-2 миллион теңге бар десе, мен бұрын қарызын кеше саламын неге ше. Алдыңғы сабақтағы алдыңғы эпизодтағы не сияқты, ата анамен арасында қарым қатынас сияқты ғой, егер құрмет мәселесі болса сумма қатты өзгермейді, келіссөзді жүргізе алғанына қарай өзгереді. Анау жігіт вообще, мен анау өткенде келіп сұрадым да, бергеш еще кофейнеден көріп қалдым, жүрбе айналаның жағдайың жақсы ма, сен қайтамын да еще арамызда жүрген жігіт еді, сен қашпа деймін да арамыздан, сен нормальный қарызсың, проблема жоқ, бәріміздікін қарыз болмай жатыр деймін, бірақ анау жігіттен әшейін бір әрекет болса да бар ғой, не қылмайсың да, а бірақ қазір уже көресің бір не бар да, иә қашу емес, андай бір десең уже наглость бар да, ана жерде қарайсың да. Қарашы, осы жерде біз оны қаншалықты дұрыс интерпретация жасай аламыз да, мысалы өзіміз қарыз болған адам ретінде да, мысалы мен қазір біреуге ақша берген кезде ұсақ түйек қарыз адамдар бар да, мен аналарға ештеңке айтпауға тырысамын да, өйткені кезінде өзімнің немді білемін ғой, ана хабарласпауға тырысамын аналарға ше, ол олардың әрекетін андай құрметсіздік деп бағаламаймын да, өйткені кезінде менікін үйтіп бағаламағаны үшін бір алғыс ретінде ма білмеймін, сонда ондай бір не болмай ма? Жоқ, дұрыс интерпретация жасай. Анау жігіт жоқ, связьда болса обида жоқ қой, связьда емес қой, түсіндіңіз ба? Негізі мен Қуаныш мырзаны түсініп отырмын, бағанағы Мейірбек мырзаның мысалына, маған да қарыз адам бар да сондай, енді бір миллиондар қарыз, бірақ сол адам мен қараймын да, машина алады, бизнесін жүргізіп жатады, өзі бизнесіне салып жатыр да, бірақ мен негізі қарызымды сұрамайтын адаммын, бірақ өзі де бір неге шықпайды да, связьға шықпайды, бірақ связьға шығып түсіндірсе мен түсінетін едім тоже. Жоқ, тілінді қыштады ғой жаңағы шығады, айтып жаңағы мәкең айтпаша барып келіп айтса, иә мына осындай істеп жатырмын, жөн айтты, иә мынаны қазір мен, иә мынаны қазір болса құдай қаласа құтыламын деп хотя бы адамға бір үміт отын сыйлау керек қой, неге ше, ана бір как будто келіп бір забивать етіп тастаған сияқты да адамға ше, мен айтып отырмын, мен өзім қарыз болған адаммын, и қарыздың әдебі де анау адамға прям былайша айтқан кезде вообще көлденең, ана адам вообще мінезіне де қыстырмауға лақтырып тастауға болмайды да, менің ойымша. Сонда бұдан шығаратын түйінді, қарыз алған адам қарыз берушімен сөйлесіп контактта отыру керек, бағана әке шешемен қарым қатынас всегда ашық. Мынандай мысал болған, бір жігіт бар одноклассник болған, и ол жігітке мен каким то образом бір ақшаға бір айналдырамын деп бір ақша алдым ғой, 300 мың ба 400 мың теңге, бірақ анау бір енді бір сорлы болып кетті да, сол сондай моменттерде ше, анау бір одноклассникім өзім бір әрекеттері де бір жаман, уже бір сөздері артық кетті да, сонда мен айтамын да, анаш қазір деймін да, мен сен қазір өзім андай одноклассник болғаннан кейін арамызда білінеді ғой, мен точно оны ұрып тастайтын, оны әлім жететін адам еді да, сонда мен айтқанмын, қазір деймін да, анау мен сен қазір айтатын сөзім бар еще, мен тілімде оған сүйегінен өткізіп айтатын нәрсем бар да, бірақ мен саған қарыз болған үшін деймін да, қарыз болды әдебін бұзу үшін деймін да, мен саған айтпаймын саған дедім, бірақ как только қарыз құтыламын иттеріңді басына кигіземін деп ше, то есть әдемі бар ғой деймін да, қарыз болды не деп айттыңыз сонда? Жоқ, енді қарыз құтылғаннан кейін басына кигіздім ғой, бірақ енді не бағанан бері бір сөз ойымда жүр да, мысалы қарыз берсең де алсаң да сол қарыздың ақшасы қайтарылғанша ана бір күйде болатын сияқтысың ше, бір жаман бағанағы күйзелістің күйі ма, бір жаман, бірақ қарыз қалай жабылады, бәрі бітеді, күліп өсіп еске алуға болатын сияқты, мына чаплиннің сөзі есіме түсіп отыр да,
өмір жақыннан қарасаң трагедия, алыстан қарасаң комедия дейді ғой. Ноқсы айтып кеттім ғой, жоқ. Айтып сай береді, дұрыс. Сонымен мырзалар бір қорытындылайық, уақытта да не істеді, не түсіндік бүгінгі эфирден. Яғни қарыз алуды ең бірінші көзқарасымызды, ол нормальный нәрсе, және көзқарасын өзгерту керек. Қарызда проблема жоқ. Қарызда мүлдем проблема жоқ. Проблема? Қарызды қайтармауда. Проблема мына жерде біздің осы. Оны жаңағы қатты. Қарызды кедейлікте. Жоқ, мен бұлай да қарыз. Қарыз ортадағы точкада ғой. Бұның мына жағында проблема, вопрос бар. Еще алғанға дейінгі мәселе бар. И алғаннан кейінгі мәселе бар да, жаңа подход ретіндеші. То есть қарызда проблема жоқ, бірақ дұрыс алсаң. Дұрыс алу деген не ол? Финансовый менеджмент, келесі сабақ, келесі неге сабақ деп, келесі эфирлерге. Эфирлердің бірінде Құлан мырза, 5 миллионнан құтылған адам ретінде бір қорытындылайсыз, не дейсіз? Бағана Қуаныш мырза 5 сипатын айтты ғой, соған мен қатты келісемін. Оның біріншісінде көңіл күйінің жақсы жүруі дейді. Сол мен негізі көңіл күйім жақсы жүру үшін алған едім да негізі ше. Өйткені менің состояниям түсіп кетті, сондықтан егер қарызы бар адамдарға айтатын болсам, көңілін түсірмей, өйткені сіздің қазір настроеңіз жоқ болса, ол қарыздан құтылуға сізге көмектеспейді. Шынымен көмектеспейді. Қазір отырып алып адамнан кешке таласаңыз да, көңіл күйіңіз жаман болып, бейшаралық қабілетке түсіп алсаңыз да көмектеспейді. Сондықтан көңіл күйіңіз жақсы болсын. Жаңағы қарызым деп ойламаңыз, жұмыс істеп жүрсеңіз, сіз қарызыңыздан құтылатын сияқтысыз. Бүгін арнайы футбол киіп келдім осындай, бәрі жақсы болады деген. Сондықтан сіздерге де айтқым келеді, жұмыс істеңіздер, қарыздарыңыздан, қарызды ойламай қою керек негізі, сонда құтылады қарызды. Мен осы қоссам бола ма? Андай сияқты қарыз болған кезде осы мен өмір сүресіне әйтеуір бір күні білмеймін қашан екен, но точно бүгін емес, бәрі жақсы болады деп ше. Мен не болады деген сіз сол керек сияқты ше. Опа, бәрі жақсы да? Ой, бәрі жақсы, иә? Сонда қарыз сол кезде шығатын сияқтысың да қарыздан. Ескерімізге қарашы, мысалы, қарыздың әрқайсымызда бір объем бар да? Багы бар, иә? Иә, багы бар. Бірақ сіз мысалы, ертең мен нан аламын деп ойламайсыз ғой? Мен ертең бар магазин бар, нан аламын деп. Иә. Сол сияқты қарызды қайтаратын кезде соны ойламай бір қайтаратын жағдайға жетуге болады. А бұл үшін адам көп ақша табу керек. Иә. Сонда сен уже, иә, сонда сен состояние жақсы болады. Сен сонда қарызды ойланбай қайтарып аласың. Сонда қарызды ойламайсың. А қарызды ойлауың уже проблема ғой сонда. А қазір білесіз бе, Трамптың әңгімесін айтып беріп едім, сол миллиард доллар болған. Миллиард доллар болған. Трамптың пикті миллиард доллар қарыз болған. Илон Маскты осып кеткен. Жоқ, сол кезде ана шыққан кездегі ана баратын ше. Жоқ, иә, ол екінші ма деген кітапты оқып отырсаң. Соны енді 270 миллион қарыз болған адам ретінде өзіңіздің қорытынды бір сөзіңізді айтсаңыз. Жоқ, мен ойлаймын, шынымен де қарыз просто мына бір қалай деп айтсам болады. Проблема қарыз емес, просто қарыз андай бір шумын адамдар болады ғой, бір нервді ауыртатын андай бір айталық бір 150-200 адам бар, бірақ арасындағы бір ең шумын адам сияқты өзі назар аударта береді да. Қарыз бір сондай деп ойлаймын да, өміріміздегі құбылыстардың ең просто шумный да. Оны бүйтіп бассаң, басқа нәрселерді байқайсың. Ана бірақ ана шумыға қарай бергеннен кейін өмірімізде мүмкіндіктерді, жұмысқа тұру, жұмысқа шығу деген сияқты байқамай қаласың. Сондықтан мен ойлаймын, бұйырдегі әңгіме жаңағыдай ішкі состояние деп отыр ғой, жаңағы білмеймін, медитация жасау, болмаса бір спортпен айналысу деген сияқты. Фокусты мейлінше анадан минусқа емес. Қараңыз, мысалы, 2 миллион теңге қарыздан құтылу деген сөз қалай естіледі? Болмаса 2 миллион теңге табу деген бар. Қарашы. Хотя екеуі бір нәрсе. Иә. 2 миллион теңге қарыздан құтылу деген сөз, ол идеяның өзі бізді ертіп бұзады. Негатив өзі. Бірақ 2 миллион теңге табу деген нәрсе, бұл адамға бір не береді? Балалы болу, зорлау деген сияқты ғой. Сіз бүгін екеуі бір әрекет реальный цитаталардың авторы ретінде. Сондықтан да мен ойлаймын, егер мүмкіндігіңіз болатын болса, құпия Қазақстанда мықты бір автор бар екен, Қуаныш Шонбай деген. Бізге айтылмаған құпия деген кітаптың ішінде қарыздан құтылу техникасы бар, 204-ші бетте. Бұны енді мүмкіндіктерің болса сатып алыңыздар, мүмкіндіктеріңіз жоқ немесе сатып алғандар болсаңыздар енді оқыңыздар. Бірақ мүмкіндігі жоқ адам болатын болса, мен осы жерде 10 адамға осы кітапты мен қазір сыйлағым келеді, өйткені аты айтып тұрғандай қарыз ғой, значит аламайтын шығар деп. Біз бағада басы қатты қымбат емес, қанша төлейсіз? 5 мың теңге тұрады. Мен 10 адамға сыйлайын жаңағы ниетінде. Не түйгенімді айтқандай, қарызды ойламас, табысты ойласаң намного жеңіл болады. Маған бұл 270 миллион теңгені құтылуға мүмкіндік берген техника деп отырмын. Мен бір зат қосылайыншы осы кітапқа. Мына кітапта андай біз жаңадан шыққан кезінде отзыв көп болды да, дәл осы аққалаға ше, адамдар қолданып қарапайым кредитінен алды, адамдардың алдында қарыздан құтылып жатқандар. Бірақ андайлары да болды. Бар қарызы мен құрал беріп тұрсың, оған бағанағыдай қармақ беріп тұрсың, бірақ ана әлі мен қарызым деп айта береді да, ана бағанағы қарызды қайтармауынан бір сол бір кедейлік әдет қалды. Бір айтып берейінші, ақыры тілімді қышып жатсың. Сұлтан Мехмет деген болған Османи империясында. Бір күні
неге барып, халықтың киімін киініп алып, неге барам ғой, кафехана дейді, қыпылшында түріктердің әдеті болады, отырып шай ішетін, шай бақшасына барам ғой. Сөйтсе, бәрі неде, жаңағы тықанық дейді, тықанық мобайл айтады екен, тықанық болады екен, бітеліп қалған дейді, тықанық бітеліп, анау, типа, бітік ағай деген сөйтсе, бітеліп қалған, бітік ағай деп, бәрі айтады, бітік ағай дейді, сөзіне айтады, неге олай айтады, сөзіне бері шақырып, бірінші деп үшін, неге бітеліп қалған деп айтады сен деп үшін, сөйтсе, айтады, мен түс көргем дейді, түс көргем. Түс көріп едім, сөйтсе түсімде бәрінде бұлақтар бар екен. Бірақ менің бұлағым басқаларға қарағанда азырақ ағып отыр екен депші. Сонша бұлақтың несін тауып, көзін тауып, шығып едім, анау су тамшылап қалды дейді да. Сосын сұрадым мен дейді. Мен сұрадым, хотя бы анау ақпасаты алдыңыз ата ақса екен деп. Тағы да шығып едім қайнардың көзін. Вообще су құрақ бітті дейді да. Сол күннен бері немен айналыссам да менің қолым жүрмейді деген ғой. Немен айналыссам да қолым жүрмейді мен. Сол үшін мені бітік дейді ғой солай бітік ағай деп айтады дейді. Қазір осы жерде неде шай бақшасында шай іші болып жұмыс істеймін деп. Анау падишах отырады. Ну давай енді шығады да айтады сұлтандар жаңағы қасында уәзірлеріне. Анаған күніге кешке қарай бір түрікше тепсе дейді ғой бір леген бақлава беріңдер и бақлаваның ішіне алтын қойып беріңдер дейді да анашы. Хотя бы подарком сол болсын. 30 күн бойы бересіңдер, бір ай бойы бересіңдер деген ғой. Бір айдан кейін барып тексеремін деген ғой. Сөйтіп ана жігіт кешке қарай келеді, бақлава береді, ана көрді, оф, қандай керемет бақлава, ана үйге барып балаларыма беретін болдым, жемегелі көп болып еді, жағдай жоқ қой. Сөйтіп кетіп бара жатса, үйдегі келеді ғой, бақлаваны лучшымен сатып, ақшамен үйге не апарайын дейді ғой, өнім апарайын дейді. Сөйтіп сатып, жоқ қиналып, сөйтіп бір еврей адам келеді екен, еврей адаммен саудаласып, бір бағасына келісіп, ана береді. Сөйтіп үйге барып жатса, гениальный дей береді, сөйтіп ана апарады. Сөйтті кешке қарай бақылау жаңағы еврей жеп отырса ана үшін алтын шығады ғой. Еврей идея келеді нифига себе ертең үміттеніп сөрде өткен жерінен келе ме екен деп отырады. Сосын келе жатса ана кешке қарай тағы не келеді ғой бақылау келеді. Тағы барады сосын айтады анау барып кеше бақылауың мықты болды. Егер ұнады маған бірақ кешегі бағадан тағы да түсіріп беретін болса мен саған гарантированно аламын деп кешке қарай болды. Маған алып келе берді бақылауың дейді анаған. Сөйтіп бақылауыны анаған барып апарады. Анау рахат келін тауып алғанда оптовый бере береді бере береді 30 күннен кейін падишах вообщем көрейін дейді өзінің киімін киіп барады анаған барып так не істейін дейді ғой қалай көрейік деп кіріп қалса ана жерде не болды ешқандай өзгеріс жоқ қой вообщем 30 күн бұрын қандай еді сосын адам барып сұрайды бақлава не қылды дейді алла разы болсын бақлава келіп жатыр сол бақлаваның арқасында сатып міне күн көріп жатырмын дейді анау сөйтіп анау айтады ен болмады дейді анау ладно дейді сосын барады да жүр дейді мен саған қасынаға апарайын ана айтады күрек береді анашы мына күректі қазынадағы қазына алтын ғой енді сал қаншама күрек аласың қаншама алтын шығады сол алтын сенікі дейді ғой анаған барып сосын анау алады да күректің тері шығанын көтереді ғой анашы ана түсіп кетеді сосын айтады екен мабут деген бар мабут деген түрікше алла тағаланың бір сипаты мабут бермейінше мабут не елесін махмұт дейді ғой жаңағы бір мабут бермесе махмұт не істесін деп айтады дейді ғой сол сияқты біз өкінішке орай біз анау қолымызда тұрған алтынды кейде бағаламай қаламыз ғой беріп тұрған бақылаваның ішіне алтын салып береді сол арамызда бір арзан тиынға беріп жібереміз сондықтан да құдай әйтеуір көзімізді осындай бір қарайтпай көзіміздің алдында тұрған ана жігіт кешегі жігітке бар ғой жаңағы 38 миллион теңге табатын жігітке айтып тұрмын бұрға анау тыңдамай тұр ғой міне соны осы хикая есіме түсіп кетіп жатты да құдай бермесе қиын деген деші сондықтан да анау назарымызды бір жақсылыққа ашып мүмкіндік негізі нереально көп қой просто мына бақлаваның ішін ашып көру керек та просто мүмкін жек көру керек берген кітапты оқып көру керек деген сияқты ғой ютубты көру керек комментарий жазу керек деген сияқты ғой комментарий жазса қараңызшы комментарий жазып $100 ұтып алды біреу иә ал стоп бұда қараңыз бізде қазір 20 000 бүгінгі қарасақ 25 000-дай ма 22 000-дай ма просмотр бар 22 000 адамның 1000-ы ғана жазды сөйтті да жаңағы жігіт ұтып алды беріп тұр ғой шанс жазса комментарий ақша ұтып аласың бек дұрыс па мәке әдемі болдыбашы болды ғой жаңағы неге қарызға қатысты мен ойлаймын да сол бір жаңағы қарыз болған кездегі қарыздың сомасы немесе жалпы қарыз болу процесінен емес мен сол кезде қарызды қайтара алмағаннан сол бір жаңағы кедейлік әдеттердің қалыптасып қалғаннан көбірек таяқ жеген сияқты ұзағырақ таяқ жеген сияқты иә мені не құтқарды құдайдың қалауымен мені орта құтқарды то есть сол кезде маған менен өзімнен жаңағы артық сенетін дұрыс кеңес бере алған сондай бір менторлардың ағалардың ұстаздардың бар ма осы жерде сол адам біреуі біреу емес бірнешеуі бар
шынымен де сол кісілердің себебімен кәдімгі жолың жаңағы сапарың жеңіл бола бастайды да. Мен ойлаймын, мен дұға бар, басқа бар әрине, бірақ мені құтқарған осы заттар болды. Енді тағы басқа бір ұсақ техника бар, бірақ негізгі осылар болды. Қарыз болудан қорықпайық, қарызды қайтара алмай қалудан ғана қорқайық та. Керемет мырзалар, мен де бір оқығанмен осымен тәмамдайық бүгін. Ойбай, мәке дайындапты. 2018 жылы Қуаныш мырза екеміз қып-қызыл қарызымыз. Сөйтіп бәрін жасап отырмыз. Жобалар атпайды ана жерде. Сөйтіп Қуаныш мырза екеміз не істейміз? Төлебаев көшесі, Алматыда Төлебаев деген көше бар. Сол көшенің бойында жүреміз, көнде ақылдасамыз, не істейміз? Ойлаңызшы, жоба істеп отырмын, бірақ жобаларымыз атпайды да, ешқайсысы несімен. Әкелген табыс үйіміздің отбасымыздан артылмайды, немесе жалақыдан артылмайды, несі бойынша командаға. И сол моментте Қуаныш мырзаға әдемі есімізде ма? Кеттік онда барып, үйге барып, мидас, хотя мидас жасайықшы дейді. Сөйтіп екеуміз күнде барамыз, таңертең түстен кейін мидас жасаймыз екі рет. Күнде? Күнде. Алты ай бойы. Құдай айтқан. Мидаста миллиардерлер байлар істейді. Аналар енді анау, хотя біз естіп алғанбыз ғой. Оқығанбыз ғой. Иә, естіп алғанбыз ғой, миллиардерлер мидас жасап, сөйтіп жаңағы миларын тазалайды. Өйткені анау адам қарыз болған сайын қорқады екен да, қорққан сайын ми дұрыс анау эмоционалды түрде идеялар көрмейді деп, идеяларды көрейік деп күн сайын мидас жасай береміз. Күнде? Күнде. Тек қана бір нәрсе бар да, осының арқасында бірдеңе бар деген сенім ғана бар. Одан артық ештеңе жоқ. Сөйтіп 2018 жылдың соңында Шомба онлайн ашылады. Өміріміздегі қаншалықты армандаған жоба шығады, табыс келеді, и көп деген байтқан мүмкіндіктер шығады. Сондықтан бұл жерде менің ең басты нәрсе сенім. Яғни сен ертең осының арқасында сені бір жақсы нәрсе күтіп тұр. Яғни сен осының арқасында бір жетістікке жете аласың деген сияқты. Сондықтан қарыз құтылады, бәріміз қарыз болғанбыз, көрдіңіздер, бәріміз оған дәлелміз. Аллаға шүкір, сондықтан сіздер де сенімдеріңізді жоғалтпаңыздар, коммент жазыңыздар, Қуаныш Шомбайдан құпия кітабының 10 данасын ұтып алыңыздар. Иә, 10 данасын қол қойып беруге не беше, бірақ скорее всего ұстап берген шығармыз. Қандай шарт? Шарт осыған қатысты өзінің қалай өмірдегі қарыздан қалай құтылғанын, иә, біз бойынша бір әдемі бір әсерлі бір несін жазса, иә. Историясын, иә. Историясын. Жеке жесін. Басқаларға бір сабақ болатындай несінші. Құтылмаса не түсінген жазсын, иә. Иә. Құтылмаса бүгін. Жоқ, бітік. 5 история қарыз, бір қарыздан құтылу, мен де бар историста. Бір кірмеген гол, кірген гол деген футболдан история саламын, сол сияқты бір құтылған қарыздың историясы болсын. И бесеуі не түйгеніне байланысты болсын, иә. Немесе жаңа сол түйгені дегеніңіз енді қарызымнан қалай құтыламын деген сияқты ғой. Иә, мұндай қандай не түсіндіру деген сияқты. Сонда осы бізге айтылмаған құпияның ішіндегі керемет осыған техника бар. Егер аламын дейтін болса, может быть, меломанның ссылкасын беріп қояды. Мына меломаннан сатып алса болады. Төмендегі ссылка қойып, түсірін алса болады. Керемет. Бүгінгі енді әдемі болды деп ойлаймын, мәке. Рахмет, Алла разы болсын. Сіз вообще ашылып жатсыз, мәке. Құттықтаймыз, вообще мықты болды. Рахмет, мырзалар. Келгендеріңізге рахмет. Келесі тақырып ұсына ма? Ау. Тақырып уже бар. Келесі тақырып ұсынатын кезде өзім айтамын. Бере беретін бас басылған бай қайда дегенде, бере беретін $100 қайда дегенде. Сондықтан, иә, осындай әдемі көңіл күймен бүгінгі эфирімізді қорытындылайық. Сау болыңыздар, келесі кездескенше.